жігіттер, баршаға ассалаумағалейкум. Так, ертерек шығуға болатын еді жігіттер. Мынандай боттап шығуға ұялдым сіздердің алдыңдарыңызға деп қойды. Біздер қосылсақ бола ма? Әмме қосылса болады жігіттер. Бүгін тездетеміз, құдай қаласа. Барлығы зор болады бүгін. Баршаға ассалаумағалейкум жігіттер. Біріншісін мен бастым. Жігіттер не бола? Кібір. Не болса кібір. Алекс, аха. Рахат Биг Лайф. Біздер қосылсақ бола ма? Қосылсаңыз болады жігіттер. Именно сіздер ойнауыңыз үшін ашылған канал. Біз PUBG. Аха. Рахат Биг Лайф. Лайк менен. Бұл жігіттер. Проколай басы олмайды. 18-ші лайк да. Бұл қылды. Сәлем қалайсыздар. Тайван. Жақсы шүкір. Қалай амансыздар ма? Лайк мен бастым бірінен жоқ сапар аха. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар туысқандар. Рахат Биг Лайф. Жақсы ғой, шүкір. Уалейкум ассалам. Ендіге өткен баршаға ассалаумағалейкум. Стримде 7 адам көріп отыр, бірақ лайк көру. Тоже мен құдай қаласа каналыңыз ағзалары 1 миллион болады. Қалып ақсыла. Да, жігіттер. Ағайлар, сіздермен бірге тоқтамаймыз ғой. Сіздер қолда отырадыңыз, бізде тоқтаймыз ба? Бір лайк менен сафар болды. Давайте. Вот жігіттер, от души. Как? Матч баса жіберейік пе? Бүгін ертерек мысыр үшін ID тастап қойын. Ешкімге айтпаймыз, ешкімге не қоймыз. Техничне бүгін ерте кірген кірді. Матчлардан без басынан қойды жігіттер. Так. Ярангел Мирамар. Как? Пароль бар, көріңдер. Room owners conspected. Мұнан бастым жігіттер. Көре аламын екен, қой. Көрмек қойын. After that. Өлгеннен кейін көруге болады деп тұрды да жігіттер. Так. Друзья, неге тазалап тастадыңыз? Друзьяда ешкім жоқ еді ғой жігіттер. Таздан ашылған аккаунт қой. Жақсы бір көрін ғана. Зона жігіттер. Тез. Sound visualization. Қосылып тұра берейінші. Да, онлауыма пекін. Да, ұмытып қалдым жігіттер қандай еді. Қазір бәрін қатырамыз. Жігіттер. Қазір жігіттер ашамын, Қызғана сабыр етің. Вагу информация. Да, мынау шығар. Қазір жігіттер қойып тұрған ғана. Ұмытып қалдым. Бәрін ұмытып қалдым ғой.
қосып қояйық қаяқшы. Шот мұны керек бар. Как? Ja, жігіттер, бүгін 10 матч ойнайтын шығармыз. Бүгін ерте бастадық па? Как? Енді біріншісінде ойланып бір қарап шықпасақ, ендігіде ойламаймыз. Тек секрет бұл жерде баға информацияны тұрды да, болғаны. Мынаны нешеу? Надан қымбат ол? Как, жігіттер, бар жеген ашылды. Ал. Үлкен ағылығы. Так. Айди барың көріп қапты ол жігіттер. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам жігіттер. 190 1859. Хорошо, а души жігіттер. Рахмет жігіттер, қолдап отқан баршаға. Кіре беріңдер. Как? Ақтау уақытында басадық қой, ә? Кешік баса саған, күндегіден ерте басадық қой. Еще бүгін тез тауысамыз ғой. Так. Кірің жігіттер. Лут бар, жігіттер. Лут болғанда бір үйден кіріп шығып, бір автомат алып шыға аласыздар арқайын. Сізге бір автомат болса болды, жігіттер. И зонаға қарай шауа беріңдер ғой. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам, жігіттер. Баршаға рахмет.
Давайте жігіттер тездетейік қане. 10 слот синдикат қиямет жарыстар жігіттер. Қиямет жарыстар. Аха. Өз 20-22 адам кіріп отырыпты китті айтасыздар иә жігіттер. Алекс. Аха. Ассалаумағалейкум неге. Уалейкум ассалам. Давайте кіреміз жігіттер тездетейік қане. Ненің дауысын ол жігіттер. Как? Сіздің рахмет жігіттер. Давайте кірін. Кіреміз жігіттер тездетейік. Ай, сен ID пароль жоқ қылып жібердің ғой Фархат, сен сондай жерің бар да сен яма актив боласың да ID пароль жоқ қой бір қарасаң. Адамдар кіре алмайды, итпен іздеп жатыр ғой ID парольді. ID пароль дастайсың қазір. Өзінің уақыты болады, қалай сұрайтын. Ой. Білгендер жоғарыдан қарап кіріп жатырыпты, иә. Так, тездетейік жігіттер. Енді келіп отқан жігіттер баршаға ассалаумағалейкум. Лайк басып, подписаться басып, отырамыз, жігіттер. Бізде шықпыты бар, анау фул актив максимальный подпискадан жігіттер. Да. Бай жігіттер, уже өзбектер келді. Өзбектер келді. Челебек болып келді жігіттер. Так. Уже 30, бірақ біздердің балалар неғып атыпты. Біздердің легендалар ұйқылап атыпты жігіттер әзірде. Атыраудан жалын сәлем. Ой. Рахмет. Өше Атыраудан көремін біздерді. Да. Дифференс жоғарыда алып кетті жігіттер. Тездетеміз. Уже 33. Да, 33 әзірше жақсы нәтиже. Себебі біздің балалар жұмыс істейді, біреу оқуды, сабақ дайындап болу керек. Бірінші орында сабақты қойыңыз жігіттер. Інілерім сабақ өйтілді, сірә сабақ өйтілер әнім болады ғой, тура ма?
сабақтыларыңыз бірінші нормально қойың. Да, егер стрим басылайын деген жағдайда білім керек болады жігіттер. Егер стрим болсын, басқа зат болсын. Егер біліміңіз жоқ болса, да істей аласыздар hamma заттан жігіттер. Именно білімге тақап қалған жоқ. Просто так лишний пұлыңыз шығып кетеді да жігіттер. Уақытында керек затты үйреніп қоймасаңыздар. Үйренетін затты жігіттер, үйреніп алың кішкентай кезіңізде. Кіріп қаламыз жігіттер. Мынаны кіте жарқырдайық. Это нормально? Да. Здорово жігіттер. Бірінші матч басылуға жақын. Бізде Праг турнир үшін дайындаламыз до конца. Oyuncu 37, Luf, Парабой, қарапайым Парикең, Акс, Форсайт. Датасы команда Форсайт деген. NL енді сапсы MPG әсте кіріп келіп жатыр бізге. Опа, лидер VCF Esport. Да, өзіміздің команда. MRX Бега, XPS Надас, Санжар. Да, лидер. Өзбеклер geldi. 40 игрок. Қазірде. Да, 190 18 жері тоғыз парөл бар. Кіреміз, сағайлар, достар, жапалар, қандастарымыз. Бізде барлығы бар жігіттер. Так. ID қате ма жігіттер? Ебай. Да, VCF ватанға сауда фарзатлар жігіттер. ID ұрда жігіттер. Молодец, ID қате жазыппыз. Біреу айтпайды. Біреу айтпайды ғой жігіттер. Молодец. Біреу айтпайды. Үндемейді, я. Райында 198 жері тоғыз пароль. Молодец. Бәр техничныйда бәр стрим снайперге білім қалды ғой жігіттер, сіздердің стрим снайпер екенлеріңіз білім қалды ғой. Прям стримнің ана шеп жақтаға қарап ID парольді аллах сөйтіп кіріп кеттіңдер ме бәріңіз? Пароль қате ғой, ID пароль қате тастанды ғой. Соң өзіне кіріп кетеді бұлар, Ебай. Салам алейкум, брат, стримге мәйті қаралы факт. Села, да, қарпақ села. Көреміз қане ойында қарпақ села ма? Барлығын өсуде ме? Бәрін көріп барамыз. 95 бар. NKS, NKK, MG, MPG, TN, 1337, Парабой, Love, VCF, XS, 13. Хакер, аха. Да, өзбектер бас барады, жігіттер. S4S, аха. Өзбеклері басып баратыр ау. RTX-ге видео картаны атыңыз бе? Мен ұмытып кеттім ғой наны, Наны. Так. Давай. Баслаңдар, басламыз керек. Давай. Так, жігіттер. Брат қарпақ села деп айтса, айтамыз да жігіттер. Айтатын жеріне чуть-чуть қалып тұр. Салам алейкум, алейкум салам. Біршіге өмет жігіттер. Да, басламыз керек.
болады екен жерде бәрін өзің істеп жүрсің, иә. Балаларға арқа сүйеп үйреп қойғанбыз ғой лоббиға шығуға. Так, дауыс барып тұр ма? Дауыс барып тұрды. Істеп тұр ма? Істеп тұрды. Бәрі орнында бар. Орнында. Саз, это
Так, жігіттер, бізде 20 команда, 42 игрок. Біз Эрангел картасы, қарылпақ кейбір игроклармен бірге. Прак. Қарекең псих. Псих? Так, Ринат. Что там? Жатырсан ақыр, жалымызан ақыр. Көрінмейсен бір. Как Ринат? Және де. Байт. Сүйма, 41 игрок уже. 300 НКК. Так, зона тез кішіреді. Тезірек әрекетлемесеңіздер ода қиын. Мейірбек. Фурхан. Мейірбек нок. Да. Фурхан. Да, НКК тараптан бір қарап көреміз. Үлгер алсақ. Қолымыздан келгенше. Қалай бір отырып першіге үмет ойланыз. Бір мәнілі ойын көрсеткеншістер. Ой, Фурхан қандай. Да? Фурхан кішейіп кетті. Фурхан евреп болмайды жігіттер. Аха, легенда. Бізде легендалар көйіп баратыр өзі. Біздің легендаларымыз дроп деген екеуіп кетті ме? Және файт керек бізге. 19 команда 36 игрок. Синдикат, Ракузе қарсыласы. Бүгін ерте бастап тұр. Да, жігіттер, ассалаумағалейкум. Сіздердің көмет, шаршама, уағалейкум ассалам. Жақсы шүкір, қалаймасыздар ма? Құралбай, кешегі не болды ұсынысын? Не болды? Нешетті ақыр? Телеграмға хабарласып жібер, Рейпсуан. Foresight. Yani 4. Лигат. Ракузем қарсыласы. Так. Дегенменен, бұл жақын жерде MLX Бека, XPS өзбектер. Демей кеп кел алacak қой бұл жігіттер. Бізде Прак бірінші матч, үлгер алмай қалуы болса жігіттер. Успеть деп болсаңыздар, еш қысқалар. Себебі сіздің қолағаныңыз біздің ағайдеріміздің, біздің игрокларымыздың призовой фонды өседі. Сіздер кеп қолап отқаныңыз есабына жігіттер. Жерді омалақ, бірақ кішкентай ердің олар сіздерді қолайды.
Естер, газет монистер. Газет МВП 600. Лайклар жап тұрсасаңыздар әр қажеттер. 95. MX, Бека, Экспресс, 16 команда 30 игрок. Зона и уже кішіреуде. Санжар. Кімде қойып болуы мүмкін? Заза Амир. Амир. Ебать, он жета. Коко ног. Плюс хакер. Да. Бека, ойыншы болды жета. За Амир, он лучшая команда игрока. Командаласы бар. Абу және де. Қарекең, всех. Да, кім сен Амир? Жоқ жерінен да килап кете көрсе бұлар. Күшейіп кеткен ғой, Амир. Және АВМ. Да, жігіттер осындай азет келіп алып, ойыныңыз ашылып тұрған уақытта сондай случайлар болып қалады бізде. Лайк баспай қолдамай отқалар болса жігіттер. Ұмытып кетіп отқан болсаңыздар жігіттер. Мамаларыңыз жұмсап қалады. Жаңа бастап отырып жасаймын. Да, бүгін до конца газет ойнаймыз бірге. Бірінші матч уже. Номер уже. Зор ойны. Елдос. Келешек жастар қолында да бе? 2006. Амир. Бека. Ебать, Бека. Тактикасы ит қой. Я бұл көріп қойды. Да, киімдері анау бәрі бар жетеді. Сөздер загрузкеге аман. Және де. Алып көреміз. Амир. 95 Queen. Kill істеп алды. 9-шы команда. Юрока. TN King. Тағы бола ма? Да, жігіттер, әзір ғой бастаған мәселе. Минимум 4 сағат болады жігіттер. Сіздермен бірге. Соның үшін әрекетімізді лайклар арқылы қолдап отырсаңыздар болады. Да, мынау арқайын бір. Қасынан бір кола тастап кетейін бе? King. 2-3 палышқа шашық. Бека. Экспресс. МС. Өзбек юрклар бар жетіп. Беріп қоймауға әрекет етеміз, бір келге. Кімдерді жетер бұл жер қолайшы жағдай екен. CA. Абу.
Furkan, ya'ni Furkan bo'ldi. ICF Sport eng oldi guruhlar hisobına kirib o'tiribdi bo'ldi. Bunda sizlarмен birga ko'z oldimizda o'sgan guruhlar. Solarning biri Furkan. ICF Sport yürüyor Furkan. Tak. Killer 4. İyi bu жақта Tian King oyandı bizde. KR MPG Mythic KR Batır. Атын зорға оқыдық қой жігіттер. Андай сызық-пызықлармен жазған ғой атын. Жаңа бір өзім қалып қалдым. Ничего жігіттер. Или ойын алдында. Бұл бірінші матч. Или біздің легендалар ұйықтап отыр еді. Жаңа ойын отырыпты, жаңа келіп отырыпты. Қылшық қосылып ойлайтын. Тегі бірдей емес болса, мен ойын қосылып ойнай берсеңіз болады. Да, олар да сіздерде ұйықтарды күтіп жатқан болады. Тегі бірдей емес, яғни бар кен, немесе XS дегендей жігіттер. Сияқ дегенде. ДБС, чөзей, минус. Толығымен емес. Давид еткені, Батыр. Шатыр. ДБС, екі ДБС. Өзім деді ғой, өзім деді ғой, Батыр. Как? Жора сөгін отқан шарық күні мен өлтіретін болсаң қақта едім бе, бә? Давайте, жігіттер, 100 лайк қылып тастайық қане, 100 лайк қылып тастайық, айырып тастайық қане. Санжар. Давайте, кейінгі ойын матч басыланып кетеді, жігіттер. Сразу ID-пары өзім ашам, жігіттер, өзім неғыламан, ешкімге неғылмаймыз. Дальше. Сразу ешқандай іркіліссіз тоқтамай баса жібереміз. Давайте 100 қылып тастайық, жігіттер, сіздердің қолдарыңыздан келеді. MNX Бека. Бека. Да, яғни өзбек командасынан жалғыз өзі қалды. НКК Вайдла. Екі кел. Да, жігіттер, сразу осанат өзіміз осаймыз барлығы. Сразу. И ойынам тез таусылады, 20 минут максимум. Сіздер көндегідей, ярым сағат күтпейміз. Бір үйге крысалар. Бұл табылады.
Так, жігіттер, офис дедім ғой. Офис дедім ғой. Добрый. Да, добрый, ребят. Қатырылыңдар жігіттер. Сөйтіп ерте жақсылар ғой да. Біздер ғой көкірек еріп көте береміз. НКК бойла 2 кило 5 команда 8 юрок. Яғни бұл ойында сол әмде дуо игроклар басым. Триодан 95 игроклар бар екен. НКК жалғыз, Ненкес игрокі да жалғыз. Альфа игроклары тек 2. 4 команда 7 игрок. Бұл жерде Эва Альфа. 95 игроклар есауында. Нок, Абу Голд бар бізде топ игроклардан. НКС легенда. Да, легенда екен. Атынан біліп тұрды. Бізде жаңа топ команда пайда болған Альфа жігіттер. Бір өзім қалып қорқып қалдым жігіттер. Да, ничего. Вот, сізге сөйтіп жігіттер. Қате сөйлеп, өзім сіздерге үйретейін деп тұрман ғой, орысша. Бля, зона, давайте зонаға баруың керексің сен. НКК, ойын зонасына бару керек. Машинаға итуға жігіттер. Альфа. Біреу білет, біреу білмет жігіттер. Таза команда. Өз-өзімізден пайда болған командар. Солай бәрі жігіттер. Ең жақсы игроклар жиналады. Команда өп көте береміз. Сөйтіп, және таза командар келеді, және таза игроклар келеді, және таза команда боламыз. Бір-біріне түсінсе алатын игроклар. Команда жинала береді әсесе. Альфа игроклары. Дуо. 2 килл. Көріп тұрғаныздай, 2 дуо, 2 соло. Яғни 4 команда 6 игрок. Да. Бізде бір қанша қатесіз болған екен. Кішкене доғылаймыз. Жәті 6-шы әмде 5-ші командалар. Өзі солақ қаған екен ғой жүйте. Альфа әмде 95 регион. 4 клубтаны жігіттері. Екеуі де өзіміздің қарылпа командары жігіттер. Қашан ашылсын кейінгізі жігіттер. Азыр ашылатсы разы. Давайте 60 клубтасақ оған шекем. 60 деп ғой жігіттер, 100 клубтасақ. Изи ғой. Да, таусылса сразу басылып кетеді. Ешқандай үзіліс болмайды. Тек кіріп үлгерсеңіздер болды. Альфа 95. Граната. Келен ақауға. Как, Абу Голд? Сондай ем жан азайды. Машинаға барып, ұрылып Абу Голдқа барған еді. Граната. Да, молодец. Қандай анықлықпен Абу Альфа яғни, я? 4 игрока. Граната. Қандай анықлыққасын ұтылда. Альфа. Кіммен қарсыласып отқанын біліп отырыпты, бізде таза команда еді. Жас команда Альфа игроклары. Абу Голд көбісі Абу Голдтың оқылуда дегенмен бұл жақта командасы игроклары бар еді жігіттер. Мен Исмайлов. Ассаламу алейкум рахмат. Алейкум ассалам, бот қалайсың, амансың ба? Абу рахмет, да, жігіттер. Әумет, рахмет, жігіттер. Давайте, жігіттер. Қолдап отырамыз и каналымызға ағза болуды ұмытпаңдар. Бізде таза канал, таза қолдаушылар бар. Бізде каналымыз Extraction Game. Сіздердің ұмытқалық жүзде жоғары біздер рекомендацияға YouTube бізді қолдау үшін жігіттер. Тезірек қолдау үшін, тезірек көзіне ілу үшін, басқа игроклардан, басқа елдің игроклардан біздерді көріп қолдау үшін, сіздердің ойланысты көру үшін Extraction Game деп қойылды жігіттер. Өзінің атынан мас, әр күні ойларыңыз шығып барады. Так.
ұмытып қалуыңыз ықтималдығы жүзде жоғары жігіттер. Extraction Game каналға ағза болуды ұмытпаңдар. Лайк, подписка арқылы коммент жазып қолдап отырсаңыздар болады. Лайк басып қолдап отырсаңыздар болады. Сіздің лайкыңыз жігіттер. Көптеген пұл, яғни қаржы жағынан болмаса PUBG-ға салынатын юз жігіттер. Юз аласыздар жігіттер. Телесеп шығып кетті. Короче, жігіттер, ағайлар, бұл жерде қарпақ кибер игроклары, барлығы өзіміздің игроклар. Так, барынша болуға әрекет етемін ғой жігіттер, сол үшін аузыма келген сөйлеуге әрекет етемін, бірақ расын айтуға сіздер қаншелік қолдап лайк басып отырсаңыздар, біздің бұл жерде қарекет игрокларымыз біреуіңіз ағаңыз, біреуіңіздің ініңіз, қарындасыңыз, ажапаларыңыз да бар да жігіттер. Енді көзге түсе бермейді, үндемей ойнай береді, бірақ ұтылса, егер топ алған жағдайда ұтатын приз суммасы соншелік көбейеді, сіздер қаншелік лайк басып қолдап отырсаңыздар. Ал біз болса жігіттер, сіздер қаншелік қолдап отырсаңыздар, біздер болса UFC или пул арқылы қайтаруға әрекет етеміз. Қазірде жігіттер, дальше давам етейік. Давайте 100 демесе yaxshi. Давайте 90 лайк қылып отырайық. Да, 90-да арқын қылып сіздер ғой. Кейінгі матчқа кете береміз. Гол лайк жігіттер. Бір далық не бересіз? Қазірде топ 1 MVP алып сүйіш жігіттер. Егер сіздер жарып жасасаңыздар, сіздер тікте болсаң өзгеріс болса, біздер сразу призовый сумманы өзгерте береміз, көбейте береміз жігіттер. Бір ярпы болар, бір ярпын пұлам жігіттер. 50 мың сом, қазірде 355 өтсе. Бізде қандай UFC болады, соның UFC'на орнына именно бізде де сол UFC қанша сумма болса, сол суммадан пұлын нақ пұлды алса болады. Пластик картасына или пайнет болса болады, қалеген картасына салып береміз. Россияда болса, Россия картасына салып береміз жігіттер. Бізге қызық емес. Қазақстанда болса, Каспийны салып береміз. Егер тобаны алып кетсеңіздер. Да, актив болып, комментте или YouTube каналымызды қолдап отқанларға құрып қоймаймыз. XP Азизбек, қазірде жігіттер таныстырып отырамын. Давайте 90 лайк қылып тастайық, easy. Біздер сразу кейінгі матчта басып, ашып, баса жібереміз. Матч максимум 20 минут алса береді жігіттер. TikTok-тан да ашудың әлі жоқ па? TikTok-тан ашу бар. Я TikTok, я YouTube құлымыз керек жігіттер ол кезде. Да, TikTok каналларымыз бар жігіттер. Telegram каналымыз бар. Сол жаққа кіріп ағза болып қойсаңыздар. Телеграмнан, TikTok-тан да маған жетсек, ол жақтан да бір бұлай әрекет етіп көреміз. Мәлім уақыт TikTok-та, аз ғана уақыт YouTube-та дегендей, бір күнде сондай режим қоюға әрекет етеміз. Бірінші орынның бәріне үйіспелмейсіз бе? Яқ. Себебі ойын сразу басылды, сразу ашылды, сол кезде ондай көріп атқан игрокларымыз аз еді, әзіргідей емес еді жігіттер. Топ 1 негізгі берілетін сумма топ 1 MVP алып түсесіз. Олам жаман емес, ол мұңсым жігіттер. Бір күнде қанша матч ойналады? Бір айда қанша матч ойналады жігіттер. Бірақ кеше ұсыныс еттік бірақ жігіттер. Біздерде арасында бір ұсыныс болады ағайларымызға, көріп отырған ағайларымызға. Давайте әммеңіз бірігін дейміз. Себебі бұл жерде барлығы қарым-қақша сөйлеп отқан сөзіміздің бәріне түсінеді. Яғни кешегідей, мәселен, әртүрлі ұсыныстар береміз. Мәселен, 250 лайк и 4 ярпа деп айттық кеше. Дегенмен орлау қиын болды. Бірақ алдыңғысында 150 лайк сразу дедік, ярпа дедік, ярпа. И одан да алдын неше ұсыныстар береміз. Күнде ұсыныс қой. Да, еле жігіттер ойын алдында. Бүгіннің өзінде 7-8 ойын ойнаймыз минимум. Сіздерге жауап. Ойын мысалар таныстық, и сразу матч баса жіберейік. Сіздерден 90 лайк күтіп қаламыз жігіттер. Кейінгі матч басылуына шекем. XP Азизбек, Абу Голд, НКС Азик, Эбо, Альфа. Яғни 4 команда дүзген команда екен. XP Азизбек 6 килл, Абу Голд 1 килл. 7 килл команда самында. Альфа 1-4, 1 килл. Альфа Фрозен 1 килл. Да, бұл топ 2-де командамыз еді. 2 килл менен. НКК игроклары болса топ 3-те. 2 килл менен. НКС, Нукус Киберспорт игроклары топ 4-те. 4 килл. Мейірбек, VCF Фурхан 4 килл. Топ 5-те. Топ 6-да болса Эмер, Мистер командасы. Мистер, білмеймін жігіттер. Негізі Эмер деп қойыпты. Бұл Өзбекстан командасы. Топ 6-да 8 килл. Топ 7-де болса 95 регион. 4 килл жігіттері. Топ 7-де 3 килл.
Регион 90, Хайр Батыр МП Метик 2 килл. Яғни Өзбеклан ируғлары және 9 орында 1 килл. Ойыншы 37 футболда. Бека Елдос 26. Жасларымыз и Кока 0 килл. Тиян Кинг 1 килл. Лидер Аке 0 килл. Сиабу и Амир 1 килл. Форсайт, Легенд, Рейпсун, Скрози 3 стар. И Емат атлар тоғаса жектер молодец. Оқуға айналып қоғатын 1 килл. 5-ші орында Енкес Ринат 0 килл. Аликин Псяк 0 килл. Сантуш Кер Азиз Адмиралдан 1 килл. Акузем 1, Синдикат 0, Акс Идара 2, Слышал 2, Луф Самес, Давлет, Псех, Шех, 3 килл. Баунти Пока Жако, Батка, Агрессор, Хитчизбер, Бучер, 1 килл. Монкей, Крейзи. История Старвай, Шотник, 1 килл. Парабой, 0 килл. Азерде, XP Азизбек, Абугот, Азик, Альфа. 7 килл сәмен топ поднялды бұл жүгтеріміз. Амде XP Азизбек, топ 1 МВП. Я, жігітер, 2 күнді алып жүр алмаймыз. Давайте, жігітер. XP Азизбек 6 килл. XP Азизбек ең жақсы игрок. XP Азизбек ең ақыры киллді алған игрок. Команда үшін топ айналып бере алды. Ең ақыры қантөгісіз. Ең ақыры килл есі. Давайте, жігіттер, 90 лайк, изи, сразу басла жіберек, қане. Біздер, тайымыз. Мен ашсам ID бәрі көрсетіп қойма, жігіттер. Сол үшін ашпайман лобби. Давайте 80 қыл жіберек. Топ 1-ді өзбектер алдымай. Я, өзіміздің балалар алды. Ане, мен топ 1 алдым деп тұр ғой, жігіттер. Давайте. Басла жіберек, қане. Таныстырмен уақыт өтіп кетті бұғаны, жігіттер. Ешқандай. Ойын 20 минут осылайды. Турнирде ойнап атқандай себебі уақыт азғана қылып қойыппыз. Бір. Давайте, жігіттер, армар етбай, жақсы шүкір қалай алмасана жігіттер. Топ 1 алып сөз бар. Топ 1 МВП постоянно алып сөз бізде жігіттер. Топ 1-дің барлығы емес, бірақ МВП дегені бар. МВП дегені ең жақсы игрок дегені. Давайте 90 лайк, жігіттер, easy. Да, сіздерді жаландыра алмасам болмай тұр ғой, жігіттер. Сіздер оянуыңыз керек. Лобби өзім ашамын, жігіттер, өзім ашып түсем. Бүгін таза аккаунт еді ғой, жігіттер. Сіздерге лобби ашу үшін. Аккаунтқа твар бермеңдер. РП алып берің, брат. РП. Давайте топ 1 алың. Давайте, мұна жерге жарып бастан, сіздерге жігіттер, өйден бар. 500 лайк жинаған күніңіз 5 РП. И болмаса, әр 100 ағайға көбейген кезде, әр 100 ағайға көбейген кезімізде РП ойнатылады. Бізде призовый нелер көп, жігіттер. Давайте, жігіттер. 90 лайк қыл жіберек. Давайте 72 болды. Так. Давайте 72 болды, жігіттер. 72. Ғалпа еруқларымыздың жаңғын көрсетемін, жігіттер. 90 лайк болса. 1 лайк болсын, әкәжанлар.
сіздерге қазір будет айырамыз. Давайте 73 жігіттер. Давайте. Кейінгі топыр алған бәрін алып сөз қарың. Давайте 120 жинаңыз сіздерге жігіттер. И топыр алған барлық юрка алып сөз, и топыр МВП алған юрка 120 өсіп беріледі. Давайте 120 жинай аласыздар ма? Я, телеграм қоямыз. Давайте бірігің деп уже жазып жібердім жігіттер. Телеграмдан да әзір ағайларым сағып келеді. Так, 21. 11. Так. Жігіттер, что там? Отырып қалдық па жігіттер? Ағартып қойраңыз, ағартып қоя аласыз ба? Ағартып, это нормальный ғой. Ағартсақ туыр келмей қалады жігіттер. Ләкілінге жабыстырып қойған деп қолады ғой. Бәрі қарап қойыпсыз ғой жігіттер. Жақында және дизайн істелген жігіттер сіздер. Қарапа үшін. Так. Давайте жігіттер. Алдымен баса жіберейін. Онда. Да, 90 лайк баса, еріп бере ойындым жігіттер. Үндемей бере ойындым. Өзіңіз қой, баспаған. Да, алып сөзбен кете береміз. Как?
Алай жігіттер, шашылмай жақсы шыққан, амансыздар ма? Жатам цеза, аман ба? Шортс, өзің шорт жігіттер. Не шортс ол? Так, брак бізде. Брак. Екінші карта, екінші матч бізде. Мирамар. ID. 207, 71. Сіздер ауа жігіттер қарап тұрғаныңыздай, көзіңізді қиясымен қарап көріп тұрғаныңыздай. 207, 71, 29. Пароль, бір, старт, 21, 25. Кет, кіріп тастай береміз жігіттер бұғана. Бірақ екінші матч. Мирамар, ID анау, пароль бір, старт, 21, 25. Алдың матчта, қате жазып жүріпсе, ID пароль. Сосын сәйкесіп кірді. Оларамыз. Так, 25. Да, точно, супер. Так, барлығы осыланда. Да, 207, 71, 29. Жігіттер, TM1, TM2 командалар несі шықты ма? Белгісі. Қарсыз, именно сіздер файт кіріс атқан уақытыңызда сол қарсыз командаңыз бар жігіттер. Соны ноккылған уақытыңызда көріне ма? Аты, фамилиясы, отчествосы. Давайте, жігіттер, кірін, уақыт жазылды бар. Ей, лайк, подписка сұрамай тұр, IT парольді тасты болайық. Толығымен. Лайк, подписка кейіннен болады жігіттер. Біледі өзі қайда қалынай уақытта қолау кереккен жігіттеріміз.
Так, уже 53. Дозор. Алтыншы тұрғаны қанша? 13 деп. Қасына ма? Гол айқыштар басып отырамыз. Ебать. Кремс, уже 58 игрок. Бүгінгі екінші матч. Екінші матч уже. Бүгінгі екінші матч. Ебать. Кремс, жігер. 57 игрок уже. Сегіз. Да. Жиырма 25 фото жігер. Уақыт болды. Топыр МВП 60 US қазірді. Біздер матчты бастауға мәжбүрміз. Бірақ бір қарап өтеміз. Кімдер бар, кімдер жоқ. Да, атын оқып жатырмын. Сөйте сөйлеме бір қарап көре аламын. Және атын оқитын болсақ білесіздер ғой, мен ақырына шегем. Біреуін қалдырмай оқимын. Себебі как әрқайсының теуілі жігіттер біздер үшін қадірлі. Гун деген үйір қойып қойған ба, түсінбей қалып қой жігіттер. Так, дейді Fresh, MRX, MR, SS, Islamus, MPG, NKS. Так, көзге көрінгендер. Астыртын оқып шықты. NKS, VCF. Альфа. Так, бастауымыз керек, 60 игрок. Бәршіге, омет жетер. Жақсы ойын көрсету баршаңызге несіп етсін. Ал біздер давам етеміз дальше. Мына телеграм канал и телеграм группа тасталды. Балалар деген ойын күлгісіне жетпейді. Мынау біздердің балаларға қарпа керектен. Тек қалғаны қайда? Қалған балалар қайда? Так, жігіттер. Да, мұндай. Бірақ 60-ға жетпейді бұл жерде. 60 игрок.
Так, bizde maç boshlandi. Ikkinchi maç bu. Prag. Buyurlarsiz va yo'llarimiz bo'lsa qiziqli o'yinlar kutib qolamiz. Yigirma 3 komanda 55 игрок. Aks deydilar. Aha. Және де Доначер. 3 команда 55 игрок. Ган, Бату, Кросс. Финалда. Форсайт. Рипсон. Тепкіш Темірко Фреш. Форсайт Рипсон. Форсайт Легенд. Ойбой, жетер. Шаржақ болам осындай атларды айтсам. Какали. Висяфия спортировкалары. Псих. Джазик. Таракан. Керес. Давлеть. Ага, жили. Дейдара. Нок. Таракан. Таракан нок и... Дейдара. Минус. Джазик. Тың жақсы ойды собына. Али, қарапайым қарекет. Да, натер. Кросс. Кім десең? Да, натерді минус қылды. Алекс игрока дилер. Кәмді жаңадан жақсы ойын көрсеткен Кросс қарсыласы.
Да, жігіттер, настройкаларымыз туралы алайық. Так, барлығы орында. Да. Орында. Так. Чуть-чуть. Ай, болмады ғой. Кедіресі жігіттер. 19 команд қара эфир. Тағы өліп қалдың ба? Русаш, PUBG. Да, бұл игрокымызда. Сасыруқарымыз бір еді. Бая уақытлар ғой жігіттер. Так. Изон 19, Исламус, Изон 19. Так, жаңа қызық ойын болады. Енді болады. Ерес, Илхам бар. Соло бар. 2-ге 3, Исламус так бір затты көріп тұрды ғой. Да, граната қақызыл түсінбей қалды. Өзі түсінді. Ерангел қылаң. Ерангел. Жігіттер, осыдан кейін Ерангел картасы болады. Көпке ұзамайды. Максимум 15 минут болады жігіттер. Осы матч. Себебі ұзана. Әді кішкене. Allah harfaqda jigitlar, Allah harfaq. Так. Всех қарап тұрмаған болса керек, қасына қарсылас команда игрока өтіп баруда. Төрт виз бар қиын да дейді. Қиын. Өте қиын жігіттер. Как? Assalamu alaikum, alaikum assalam jiddiy o'tgan boshiga assalomu alaykum. Stream sniper olib turibsiz. Yeplik jigitlar. Так. Инкес 12. Ya'ni yo'qlara. Бұл басқа инкес, яғни Nokia Sleep'ta емес. Nokia Cybersport'ta емес. Висев eSport, Жасик, Таракан, Дәулет. Әмде, всех. Что там? И на реңі деп оңа өзінің командасы өлеп болмай. Таракан. Командасы қайда жүр басқа? 2-3 шықса еді. Қызық емес біздердің еруқлары.
қойды қалсыз командалар. Килодан ала алмай қалды. 18 команда қырық. Қырғын енді басанады жігіттер. Али, қарапайым қареке. Альфа ероқтары. Frozen Easy бар. Прямо минус. Али, сейчас ероқтарымызды бір едалиді. Парабой. Альфа, жаңағына файтта жеңіске еріскен альфа ероқтарына қарсы парабой баруда. Үмітленуде бір заттан, қалайда? Аламан ғой деп тұр ғой. Дух бар, зато көріп тұрсыздар. Дух бар парабойда. Тұрыңыздай. Альфа Frozen Easy бар. Да. Кетіп қалдың ау деймін. Frozen өметі келді. Бір жағынан парабойдың өметі келді. 2-ге 1. Парабой. Минус. Да, бір өз болған кезде бір өзіңді нәтижеге қарсылас екі команда елкін контролы болуы қиын. Надас и хакер и бека имеется. Так, вот команда всех жирок. Житер. Міне сірге өзбек еруқлары. Да, именно сіздер бір-бірімізді қолдап өсуіміз керек. Флемикс біздердің герой болуға жақын. Бұл файтта жеңіс ерсе мегірді. Флемикс топтаймыз, ә? Бұл файтта даже жеңіс керсе довольны болып, әрпабет пысайларым бар шығар. Бұл геройымызға деген. Себебі бір өзі. Флемикс. Так. 16 команда. 16 игрок. Хакер. Века. Да, бля. Чего-то өзбек игроктар бұл да. Снайпер сияқты. И бұл жақтан біздердің геройлар және Что-то біздердің ғарылпақты жалып жүгіретін көмсіздер деп. Агрессор, Джакоб, Баунти, криминал барлығы жетіп келді. Флемикс. И анетті жетінші әмде 4-ші команда. 7-ші команда сөйлеп келді. Агрессор, криминал, Баунти. Жакова. И Бахава, бат. Да, жігіттер, бұл 7-ші команданы танымаймын. Қайта 24-ші команданы танымаймын баримын. Себебі комментаторлық уақытынан бері жақын арада 24-ші команда. Яғни өзбектер келіп қосылды. 7-ші команданы болса бірінші мәрте көріп тұрмыз. Надасың Бека хакер. Аяусыз файт болайын деп тұпты. Гранаталара. Тек ғана 24-ші командадан келіп отыр. 3-4. Да, және азаюға жақынымыз хакер. 24-ші командадан нуақ. Агрессор болса және граната зыңғытуға дайын. И Джако және 7-ші командада жаңа түсінді.
Жаңа басым өткізіп бастап отырыпты сессия. Бекап толығы тайны. Надас болса командалардың тұрысы жақ. Ал Надас енді фул командаға қарсы ойын көрсету керек. Да, ешқандай мүмкінсіз. Мүмкінатта қалдырмады бұл 7-ші команда. Кейемі чарқлап қойды деген мұң өзіктер, Абуголд. Боштылса бәсе, Азизбек, Хенкес Сазик. Қазірді және ойын көрем, 18-ші команда бар. Так, жетер одан кейін бізде ең арзан, ең тез, ең сенімлі, ең берекелі бізде келіп аралап көрсеңіздер болады. Әмде каналда как ридба деп жазсаңыздар, R1DBA ридба идің орнына, яғни иіміз 1 қойасыздар, ридба. И ана жерде жазылып тұр, төменгі оверлайды. Стримді астындағы жетер, реклама өріндегі де. Так, сол жерде ридба қабылдасыздар. Бұл админ. Бұл мен комментатор жетер. Сіздерге ең арзан. Даже 2 есе арзан ғанам скидка кеп тұрған болу мүмкін. Әр күні скидкаларыңызды өзіңізге тиісті, скидкаларыңызды біліп отырсаңыздар болады. Әр күні кеште и одан кейін стрим. Жаңадан келгендер үшін бұл прак турнир үшін даярлық. И скоро турнир қыламыз. Күнде өсу бар бізде. Даярлық бар екеуіңізбен бірге. 2-18 командада. Бұның бәрін кім қылды? Агрессор, бат игрок, яғни жаңағы ғана файта жеңіске еріскен, өзбек командалар үшін жеңіске еріскен. 7-ші команда 95 регион. Алдыңғы бірінші матчымызда ойын ақырын жеген барылған команда. Бұл да аңсат файт болмайды. Азизбек. Так. Бірінші ақырына шегеміз. Дәжі топ бір алған команда бұл 18-ші команда. Бад агрессор командасының үлкен жәрдем күтіп атырыпты дәжі ақырына шегем. Дәжіті жоқ. Баунти, Джако, криминал. Чотам. Ментасып кет. Джако. Да, мен бұл жақта камера атырғымды алып қойым керек. Баунти, агрессор. Агрессор, лок. Себебі жаңа зеді бош 95. Дәрежеде жоғадай. 7-ші команда. Және ма жігіттер бұл команда топ айдалуға әрекетті. Абуголдтың машинасы далада қалды. Машин қызық емес бұларға жігіттер. Хотя бір мүніп көру керек негізі біздердің еруқлар. Да, айттым ғой жігіттер. Мен білем ғой. Да, мен болғанда сөйтедім жігіттер. Как, Руслан, Херо. Қарекен, псех, Херо, Руслан. Бір хапа деп болсақ турлау болады, көпілерге жағымға. Сол мәністе ашқан. Арадо. Сол мәністе қойған екен. И бұл жақта 3-ші команда. 3-ші команда еурокларда бар. Жас PUBG. Бәлкім топ айып кетсе, жігіттер. Да, бұл игрокымызда топ қала алатын құрып жететін игрокларымыздың бірі техничный. Вот, Генуал Изян бар. Альфа Фрозен 2 кеп. Так, және де криминал. Де Харекен, РС.
давайте жете. Бір жұмаға жеткізіп тастауымыз керек осы матчта осыланма дегенше. И сразу ойын басылып кетеді. Ешқандай есат соралмайды, есат күтілмейді сіздерден жігіттер. Давайте, кейіннен үшінші матчқа кетеміз сразу. Давайте бір жұмадай қылып тастаймыз оған шеке. Сіздің қолдауларыңыз үлкен, біздің бұйрықтарымыз үшін үлкен мотивация, үлкен қолдауыңыз керек бізге. Қолдауларыңызға мұқтаж бұйрықтарымыз. Да, өз-өзімізді қолдамаса жігіттер, ешкім шеттен қолдап кетпейді. Сол жаға да бар. Қиналмай достарымызға тарқатып берсеңіздер болады. Бұл жердің бәрі Қарақалпақстан ластырылғанлар. Е-мое жігіттер, бір айтқан айтып жібердім ғой. Изян бар, Альфа Фрозен. Де, Харекең. Бес команда 14 игрок. Игрес. Ярко. Баха. Д. ХП. Бізде барлық команда игроклары бар. Барлығы жәнбенге. Баха, Джако, без команды живет. Баунти, Изян бар, да. Екі игрокта жетінші команданың, кімсің жетінші команда қазірде болып тұрды. Нок қылау еді. Кім? Бат агрессор. ГДТ. Да, команда Сатрос ол керек, бірақ 6-шы команда ойын ақырында. Как будто жаңа түсіп келгенде фул жүр ғой 6-шы команда. Харекең, Псих, да, Херо. Яғни Руслан ХП арада бір кел. Команда самда ең Нок. Агрессор. 7-ші команда үшін ақырына шеген тұрып бері алу керек. Қолына кейін істейді, әлбетте. Агрессор, Харекең. Да, хотя бы алады. Нок. И Руслан қарсы басалама. Руслан команда қарсы бару бұл әлбетте қиын жалғыз барса. 3 команда 8 игрок. РС. Ну да, қандай жер. Сағыралқа тоқтаусыз еще тигізі файт. Как тигізі ода қиын жетер. Матч сразу қолдау жесең, не ұққаш? Түсінбей алып қой? Да, зонада бөлген болса керек. Ерес, Әліқа, Соло, Туркия, Айназар, 6 килл, Альфа, 0. Как 11 килмен? Топ, Бәр, Әліқа, Соло, Айназар.
альфа. Да, рахмет жігіттер. Меніңше Айназар топ 1. Бұл топ 1 МВП, яғни 60 юз қазірде. Ал, призовой фондымыздың өсуі болса, сіз ағайындар, көріп отырған ағайлар емес, өзіміз достарымыз, ажабаларымыз, інілеріміз, қандастарымыз, как баршаңыз, сізден ағайларымыз шығыр енді, қысқа айтқанда. Яғни ритман шорлатушылар. Әзел әлбетте. Так, сіздер қанша лайк басып қолдап отырсаңыздар, жігіттер, сонша дәрежеде призовой фонд өседі. Сауға бізден көп болады деген жігіттер. Анығырақ айтсақ. Адам аз емес жігіттер барлығы енді келіп жатыр. Біздер уже 2 матч даусыздық. Адамдар үйрене салмай жатыр да біздің бұл жағдайымызға. Абигар деген ұқсайды екен, әзіл. Қатты әзіл кеш болып тұрмай жігіттер. 95 кейін адам аз. Бәрі зор. Алюха, Соло, Айназар, Альфа, как 11 килмен, топ-1. Те Харикин 0, Херо Руслан, Харикин, Арада, Харикин Псе. 2 кил. Топ-3, топ-4 осы бат агрессор, криминал, баунти, Джако. Қанша? 11 килменен, бат агрессор, криминал, баунти, Джако. 4-ші орын 1 кил. Макс Изян var, Frozen топ-5. 5 кил. Топ-6 осы, Русаш 0 кил. Фолсайт юрулықтары 1 кил, топ-8-де жігіттеріміз НКС 95, XP 4 кил, топ-9-да Теш, Лемрат 95, Квейн, Маман, 3 кил, топ-10-да МКЗ, Каракалпак 0 кил, Джасик, Старакан Висеп, топ-11-де 2 кил, Морти Алекс, Деллар топ-12-де 4 кил, Регион 90, NPG, Митик 2 кил, топ-14-де Эмерикс, Бека, Хакер, Надас 1 кил. Топ-15 olsa NKS 0 kil. Flamix 700 0. Парабой 0. Топ-17, топ-18 olsa Қарапайым Харикин Герока Алин 1 kil. Исламуз Торжебек Изон 1 kil. 20-да OXP. Келсун Санжар Веном 1 kil. Пан Буато Кросс 2 kil. Старатер 0 kil. Дейдара 0. Мадина 0. Санжар Хамде Дони 1 kil. Так, здесь мы без командного сховой матчымызда Ресилхам, Соло, Айназар, Альфа, как командада құрылған жігіттеріміз. 11 килмен топ-1. Әмде Айназар меніңше сөзсіз 6 килмен топ-1 МВП болды. Яғни 60 юз ұтып алды. Яғни 60 юз болмаса жігіттер. Так. Болмаса ең болады. Давайте сіздерге ұсыныс берейін бе жігіттер? Ұсыныс берейін бе? Қазірге давайте сразу 100 лайк жинап тастай алсаңыздар. Айыр жіберсеңіздер сіздерге РП. Бізден РП. Сізден қолау жігіттер. Давамлы бірақ. Тоқтаусыз. Ешқандай күту жоқ. Сол арасында үлгеріп қалуыңыз керек. Давайте бізде 1 кил. Айназар 6 кил. Ең көп кил қалған игрок. Да, командалық ойын күшті отырыпты соның есебіне бір игрок бар айып тастайтын жағдай болған жоқ. Айып тастаймын деп жеп отырыпты әзіргі жағдайларда. Ешқайсы игрокымыз подарки емес, Азизбек, ең жақсы игрок. Айназар болса, ең ақыр килді алып командасын топ-1 алып бере алды. Как? Айназар топ болып тұрғы, Айназар формадағы өлкем братымыз. Давай, дауын тақлау көріп қады. Донатер, сен бе? Что-то мен Дони дейін талмай қалдым ғой сені. Эрангел ашып брат, Эрангел давайте жігіттер, Эрангел картасы болу керек. Да. Так, жігіттер, вот екен. Так, матч басыла берейік. Тайден сарма жігіттер.
бізде үшінші матч басталды керек. Екі матч дауыс болды уже. Біздер шаққан болып кеттік қой жігіттер. Ашасыда корейскіде, жігіттер корейске. Шонтин шуфуан деп, корейске сөйлеп кетесек қой жігіттер. Давайте. И сол кезде нормальный уақыт ұтамыз. И күніне матч қаншалық көп ойнаймыз. И сіздерге ұтып аламыз соншері. Ол глобал жақпай кетті деген бе, сол сіздердің өсуіңіз үшін сіздер матчқа кіріп алың. Одан кейін өзгерістерді көресіздер жігіттер. Давайте. Мен сіздердің өзгеріс ашпаймын лобби жігіттер. Давайте бір жүгім қыламыз. Сіздер отырып қалдыңдар ғой. Бірде бір айди бір отасылмайды жігіттер. Бізде давам ете береміз жігіттер. Ешқандай. Просто так сіздерден де қолдау керек, болмаса қолдау группаларымыз үшін. Ебай. Қақырет болды ма? Жігіттер, кетуіміз керек екінші матчқа. Сразу ашылақ, сразу баса жібереміз. Сіздерден болса бір жұмалайық, и кете береміз. Да, минимум требование сұрап сіздерден дедік қана. Давайте, 108 жігіттер, давайте лайк қосыңдар. Ава, гол болсақ қылып ал. Жігіттер, давайте. 108 лайк. 109. Да, сразу баса жібереміз жігіттер, сразу. Сіздер лайк басу үшін уақыт кетеді. Басқа максимальный уақыт жігіттер. Біздер экономлау үшін бәрін ләжін қылып шыққамыз. Да, жігіттер. 2300 болуға жақынбыз. 2300 болсақ сразу олма ешқандай себепсіз әріп ойнатылып кетеді бізде ар жүз ағайын болғанымызда. Себеп қана сол ағайын көбейгеніміз үшін, достарымыз көбейген үшін. Давайте жігіттер. 111 лайк. Давайте 120 қылсақ кете береміз. Да, дружба бәрін ұстадым. Яқ жігіттер, мұнда ба? Уже 12 үйрақ. Бәрін қабылап түсеміз. Мұнда ғой, барлық үйрықларымыз. Агрейту ал, жігіттер, мұнда. 12 друзья қабылдары. Таза аккаунт жігіттер, таза аккаунт, вообще тап-таза. Ана аккаунт бар. Призовый фондқа аккаунт қойып жіберем бе жігіттер? 500 лайк жинап берсеңіздер аккаунт қойып жіберем жігіттер матчқа. Алдыңғы аккаунтымда. Сеп серьезно жігіттер. Яқ друзья таза себебінлер жігіттер. Бәрін олаймыз. Да, таза аккаунт қойып корейский. Бір 12 жігіттер. Кеттік. Давайте жігіттер. Бір жүгіме болуымыз керек, ең матчты басауымыз керек. Какой-то бір жүгіме ғой жігіттер. Изи, давайте жана. Алдыңғы матчта ұтқаларға не пресс. Атылдыңғы матчта ұтқалардың барлық уақытта бізде топ-1 MVP 6 сүйос. Екада болмаса пұлын алса еді болады.
Ал сіздер ағайындар 4 каскаға опенге өлтіресіздер. Давай, жігіттер. Так. Жігіттер, отырып қалдық. Давай, 120 қылып жіберсек кете береміз матчқа. Аха, 113. Жігіттер, уақыт кетіп жатырыпты. Матч 20 минуттан қосылады, ярым сағат емес, 20 минуттан қосылады жігіттер. 86 адам күтіп отырыпты. Қақты ол 86, қаққа жазып жігіттер. Күтіп отырыпты, сол адамдар жігіттер. Жазып жіберсеңіздер, призовый фонд сіздерге байланысты ғой, РП ой жібереміз біздер, ақ көкірекпіз ғой. Давайте жігіттер, бұл барлығы өзіңіздің өсіңіз үшін ашылған каналы жігіттер. Бәрі сіздер үшін. 115. Давайте жігіттер. Давайте 115 болып қалды жігіттер. Лайк. Неше лайк болса РП. Ешқандай жігіттер. Лайк сіздер даже матчтың басылуы үшін ешқандай лайк бәрі затты ұмытып қойдыңдар жігіттер. Сіздер ұйықтап қалдыңдар бар ғой. Какой-то 115 жинай алмайсыздар. Какой-то 5 лайкты зорға басып жатсыздар. Аккаунтқа жігіттер төлмеңдер. Главное сіздердің изображениеңіз бар ашу үшін біздер бәрі зат загрузка деп шықтық. Так, график. Графиктің бәрі ашылған емес екен, мына жер ашылмай қалыпты. Так. Оған дейін сіздердің машиналарыңыз, басқалықтарыңыз бәрі көрінеді. 120 болса РП-ма, ешқандай РП-ма айтылды. РП болу үшін 120 қыласыздар жігіттер. Яқшы, РП болусын десеңіздер 140 лайк. Да. Барлығы сіздердің активтігіңізге қарап айтылып отқан заттар жігіттер. 140 лайк жинай аласыздар ма? Барлығыңыз бірігіп. Сіздер үшін РП қоямыз біздер. Енді РП қою үшін жігіттер нормальный дәреже болу керек, қызық болу керек. Бірақ ол кезде қашан қызық болады сіздер біріккен уақытларыңызда. Матч басылуы үшін 120 жігіттер. 4 лайктен кейін сразу басам келеді. 117 уже. Күндегіден бүгін басқаша жігіттер, әтібар беріп қараған болсаңыздар. Бүгін басқаша. Просто так лобби керек, лобби өзімізде бар жігіттер. Болды, тез ақ души. Қарайым. Болды. Матч баса бер. Так, жігіттер, давайте 120. Сәстаңыз болмайды деп отыр ғой. Давай, Не ладно, да. Так, жігіттер. Давайте 120 болсақ матч баса береміз жігіттер. Жалпы тұрған үмітлер. Да, жігіттер, давайте. Неше лайкқа? Да, сіздер лайк да емес жігіттер. Комментті актив болсаңыздар, комментті тоқтамай, давайте жігіттер деп
сен бірігіп отқаныңызды көрсек ham бізде довольный болып беріп жібере береміз жігіттер. Сондай ақыл керек біздер. Білесіздер ғой? Қарпақ десе үстіндегі ақырғы киімнен беріп жүрген ма? Қандай еді жігіттер? Міне ана қосықтар бар, қараңыз жігіттер. Қандай еді? Міне, үндеуді басып 15 пе, 16-тан 14-те бір қосық жазған. 120, кеттік. 140 болса АРП деп айтылған жігіттер. 140 лайк жіне алсаңыздар. Айтып тұрмын ғой жігіттер, сонша ақыл керек біз аккаунттан беріп жібереміз сондай. Так, матчқа соңы керек. 120 болды біздер күткеніміз. Күткен күндер келді. Так, Эрангел картасы, Шерангел яғни бізде. Advantage ще мынандай. Так. Болды жігіттер, мен жаңа түсіндім. Как, мынау. Борталай атырып кетті дейді. Борталай жазып кетті дейді. Так, жігіттер кірдік. Да, 124 қыл жібердіңдер ғой. Реттеспей алмай қалдым. Да, ничего, жігіттер, кіре беріңдер. 227 0590. Праг бізде. Үшінші матч. Праг бізде. Үшінші матч. Эрангел картасы. Қайтамыздан. Үшінші матч. Эрангел. Өйде. 227. 0590. Мен жазып кіре алмайтын, бірақ Ислам 90 кіріп үлгерді ғой. Пароль 1. Старт. Барлық жазылды. Бірақ толса басам кетеді жігіттер. Жігітті зордан тұрған екенсіздер ғой, я?
Так, атыс өйреніп кәдімгідей шарт қандай. Ё-моё, ешқандай андай лобби андай визуальный как мы сатып отқан жоқ жігіттер. Кәдімгі прак. Шарт бар жоқ. Кайф етіп атсыңдар болды жігіттер. Сол шарт. Қиын емес па, қиналып қалмайсыздар ма? Атыс өйреніп кәдімгідей, атыс өйреніп жігіттер. Бас жіберген қандай кәдімгідей атыс өйреніңдер. Прак. Да, друзья, кімдерді қабылдаймыз? Друзья, қабылдаймыз уже. Құралбай, страх бәрінен келді, сразу бір кнопкамен бәрін қабылдап жібердік қой. Олдбой сразу келді, друзья. Соның арасында. Да, бәрі друзьямызды. Бізде таза аккаунт. Так, келе беріңдер жігіттер. Уже 81 игрок. Пракқа, да, уақытынан бұрын еле 7 минут бар еле уақыт. Прак, игроктарымыз бәрі кіріп болды. Әзірде 3-ші матч жігіттер. Бар игрок. Ебать, он такой. Так, аз етіп атсыңдар жігіттер, болды ғой. Так. 85 игрок. Давайте жігіттер, давайте 97 игрок. Біздер бастауымыз керек матчта. Қыздарым бар жігіттер, бар қыздар. Айтпаймын мен қайсы қыздар екен. Соншелі балалар бар бізде. Матчқа кіремін де қыздарыңыздан кетіп қалады жігіттер. Ол зат болмайды бізде.
Уже 97 игрок. Давайте, жігіттер. Өзің кик боласың қазір, өсен. Қысыйып отырайықшы. Аха. Так, бізде матч басқан жігіттер бар, шыға матч. Али. Так, бізде. Сіздер шығаруымызға мәжбүрміз. Так. Себебі, ойын честный болу керек қой, жігіттер. Неге шығарылды, шығарып жіберді ғой дейтін болсаңыздар. Иско. Так, мені кешір. Да, міне, честный жігіттер. Иско даже менің таныс шығарам. Оны да шығарып жібердім. Себебі, мобильденеде болмайды. Болды, жігіттер.
Так, қалай да болса дегенменен жігіттер. Хотя ойын ақын істен болу керек, не өкетті, кімлер жігіттер? Абигар, Rolex 05 игроклары. Яғни өзбек игроклары деп ойлаймын меніңше. Грейп. Енді білмеймін ол жігіттер. Абигар. Есіңіз бар что-то. VCF Esports. Фурхан. Да, Фурханды еплеп болмай атыпты жігіттер. Бұл ойында ойын ақын ішіне жеткер алыпты. Жеткер, Құрал, Павер Коско, және де VCF Фурхат. Абигар, Rolex, Quad, Тимофей, Құрал, Жеткер, Уокес, Кросс. Төрт команда. Да, стрим снайперді қыламын, жігіттер. Бір қатеңді айтайын мұнна жерде. Жолдарымызға тарғатамыз деген жерде. Сен өзбек сілесті. Қане? Айта беріңіз жігіттер, солай ғой. Достарымызға тарғатамыз. Тарғатамыз деген бар ғой, жігіттер. Сен өзің өзбекше оқып отқансың ғой, Сәке. Достарымызға тарқатамыз. Қарылпақшы емес пе, жігіттер? Енді. Мен мұнда қарылпақты сондай. Дәже, сенім, менім түсінбейтін қарылпақша не бар? Жігіттер, себебі бар. Айрым жерлерге қарылпақтың айрым жерінде барып көргенмен. Дәже, мен қарылпақ бан деп жүрсем, да, білмейтін сөздерінде бар екен. Әркімнің дәрежесі болады жігіттер, сөйлей алатығын. Менікі орта деп ойлаймын. Бұның шеттегідей андай орыс жағынан қос жермеген, заманласып кетпеген дым. И дым гөнерам кетпеген қарылпақша тілді ойлаймын өзімдікін. Так, екі команда 5 игрок. Тесес Тимофей, Жеткер, Кросс бұл жерде аноклалды. Хантелерді Уокес, Кросс. Бәлкім DSS, КР игроклары. Бәлкім Хантелер топаны алу мүмкін. Қайсысы? Аз айналастырам жігіттер. Толыш команда. Уокес, Кросс. Что там, 5 игрок бар дейді картада. Жоқ қой, 5-ші игрок қайда жігіттер? Болды. Бұл толыш команда. Құрал, Жеткер, Тимофей, да, Тұрыза алды командалыстарын. Кім қандай жағдайда? Да, барлы игрокларымыз оны да. Уокас және күталса. Тимофей Нок. Да, 19 команда бар. Зонада дегенменен де командасында Нок бар. Тұрыза алама. Тұрыза алама деп мен соққа қалмаған. Жеткер үлкен қатема деймін. Да, рисковать етті. Тәуекел етті. Кросс, әмде Уокес басым өткізеді. Да, біз күткеніміздей басым өткізеді. Уокес. Да, Уокес сенімен бар да. Себебі ойын бар өздерімізде. Бірақ бұл команда подарок емес, келер санда. Әмме командам стабильный орташа килл қылыпты осы матчта. Уокес, Кросс, Цеза, Заксой. Хантелер топ-1. Уокес 5 килл, Кросс 6, Цеза 2 и Заксой 3. Как 16 килл команда есабында киллер саны. Как Хантелер бұл. Құрал, Жеткер, Тимофей, Павер Коско. Как 8 килл топ-2-де топ-1-де командамыз 16 килл. Да, әмде достойне. Топ-3-де командамыз зор дүзілген команда Сәке. Қарекем Ксек, Фурхан, Қарақалпақ. Так, бұларды киллер саны 9. Топ-3-ке лайықлы. Quad, Абигар, Прокурор. Тарқал жігіттер. Rolex 05-де. 4 килл топ-4-де, топ-5-де осай Надас, Қарақалпақ, Хакер, Бека, Аймерикс. 4 киллмен топ-5-де, топ-6-да болсан Нукус, Кивер, Спорт, Девил, Ринат, Легент. Как 5 киллмен? Как таныстып көреміз? Көп шығамыз барлығын. Бірақ біздер кейінгі матчқа кетуіміз керек жігіттер. Солай көп шыққанымыз туралы деп ойлаймын. Қазір 3-ші матч тамамланды. Хантелер топ-1. 16 килл семен. 4 килл қоға бойда. Спортшы оған дейін қауыр келді. Мен ексіме бесте. Бәрінің бір көзін көршістік. Қазір жігіттер Хантелер 16 киллмен. Кросс ең көп килл қылған керек. 6 килл. 6 киллді өтетқан жоқсыз жігіттер. Құрал ең жақсы игрок. И Уокес ең ақыр килді алып командасын топ-1 алып бере алды. МВП, топ-1 МВП алып сіз.
жерге былай тұрған керек. Так, біздер кейінгі матчқа кетуіміз керек жігіттер. Давайте. Таймыз ба? Бот кейін айырып қойғансың ба жігіттер? Так, жігіттер, кейінгі матчқа кетуіміз керек. Сіздерден жігіттер. Так, келем, неше матч ойнаймыз дегенмен жігіттер. Өсіп баруымыз керек. Давайте 150 лайк қылып жіберейік жігіттер. Кете береміз ғой кейінгі матчқа. Я, жігіттер. Ешқандай тоқтау ешқандай үзіліп болмайды.
Так, жігіттер, айырттыңыз ба? Вот кеймен. Да, жігіттер, баршаға. Тұрғанлар үшін баршаға рахмет. Кешіріңдер. Үзірлі болсын. Как Эрангел картасы қосылды? Как? Біздер уақытын ұту үшін қолымызға келген бар зат қылып жігіттер. Барлығы совет уақытын ұту үшін жігіттер. Амелге салып атыпты. Game, extraction game, болды. Қазір парол ашылады. ID парол жігіттер өзім ташамыз. Go ID, да. Тоқтамаңыз жігіттер. Ойын қалай болды? Ноймен picking after pick up хабар зона орында. Safe zone нормально. Как? Нормально. Сатамыз. Зона тезге яқын зона нормально. Zone damage. Нормально. Как? Луттың бәрін көбейтеміз жігіттер. Пинг қалай, пинг қалай жігіттер. Так, бұлай. Бәрін көбейтеміз. 3x қой жігіттер. Бір үйге кіріп, арқан луттап кете бересер. Давайте, жігіттер. Сіздерге ұсыныс беріп көрейін бе? 180 лайк жинай алсаңыздар, ARP береміз жігіттер. Екіде болмаса кете береміз. 180 лайк жинай алсаңыздар, егерде жігіттер. 180 лайк жинай алсаңыздар, сіздерге ARP. Бірінші топ 1 MVP үшін ARP. 180 лайк жинай алсаңыздар, жігіттер. Давайте, кеттік бе? Easy ма? Жеге, лайк командасына бөлек слот қойың. Неге? Шақуар шар. Қарылпақ. Ол қарылпақларға қойған жоқ серия. Флайерға неге өшік тұтты. Фауи информация. Как жігіттер? Матч барлығы тайын. 180 лайк жине аламыз ба? ARP қояқ матчқа. Олардың слотына ешкім тұрмасын. Не бар жігіттер? Шақуар ма лайктың? Ол да бізде адамдар ғой. Как? Ешкімді мен айырмаймын жігіттер. Өзіңіз қайтып ойлай берің, бізге қызық емес ол. Баракымызда ойнайма, барлығы бірдей. Жотам жігіттер, 180 лайк жинай аламыз ба? ARP қояқ. Мен мынаны беріп қой жігіттер. Как? Жігіттер, 180 лайк жинай аламыз ба? ARP қояқ бір қане. Давайте. Серьезно, киберқарпақ нормально кәпір. Жотам мен. Киберқарпақ деген қалай? Мен ба? Мөрі ешкім жоқ қой бізға. Теңгілікті көтер алмайсыздар ма, жігіттер? Теңге отынға мен тең. Найт, тең. Так. 180 лайк болса ARP, жігіттер. Жотам, қарма брат. Жотам. Артутыңыздар. Жігіттер, 180 лайк болса ARP. Жігіттер, серьезно. Народа, сөйлеме. Қоямыз ба ARP? Екі болмаса ашып жіберейік пе жігіттер? Дайын тұрмыз. Азыр мен ашып жіберсем, ID паролды көріп қоясыздар ғой. Сізді айтып отырмын. Да, жігіттер. 180 лайк болса ARP қояқ па жігіттер? Қазірде бір жері болды. Сразу жинап тастайсыздар, мен білемін жігіттер. Ой, бізде ақы көріппіз ғой, какой-то 30 лайк үшін ARP қой жіберем жігіттер.
Go ашамыз жігіттер. Ашуға тайын тұрмыз. Ашып жіберсек қазір ID пароль көрініп қалады жігіттер. Лут, зона бәрі настройкаланған. Барлығы как турнирді қайтып ойнайсыздар, сондай ойнайсыздар жігіттер. Оған ешқандай не жоқ. Кайф етіп ойнайсыздар бұған жігіттер. Абдаханова бар болды, что там, шоқа? Киберқаралпақ бұл ма? Киберқаралпақ бізде киберспорт деп мен ашып қойғанға маған тиіп кетті ғой. Сен жамандап отыр екен. Давайте жігіттер. 152 лайк. Матч басаймыз жігіттер. Тайын тұрмыз башуға. Сіздерге ұсыныс істеп жатырмыз. Давайте 180 лайк жинай алсаңыздар, РП қояйық матчқа. Біз өзіміздің Қаралпақтың баласы РП алып кетсін. Что там, жігіттер, что там? Жинап тастаймыз ба? 180 лайк жігіттер. Го, давайте. Зар, братан, что там? Зар. Как? Да, го, тайын тұрмыз жігіттер. Біздер де тайын тұрмыз. Сіздер үшін тайын тұрмыз. Просто так, РП алыңызшы жігіттер. РП, какой? РП, біздер қояқ РП. Оның үшін какой-то бір бесплатный лайкларыңыз жігіттер. Басып тастай алсаңыздар. Ұмыт кетпесеңіздер. Да, ұмыт кетесіздер ғой. Соның өз уақытында басып жіберсеңіздер. Қалайда сіз болмасаңыз, сіздің досыңыз РП туылады. Қуанып қалады ғой. Ең главный жігіттер, өзіміздің Қаралпақтың баласы ғой. Міне тайын тұрмыз, ана крайт румда, яғни лобби ашылсын деген кнопканы басып жіберсем. Сразу ашып кетеді, сразу баса жібереміз. Атақта тайын тұрман жігіттер, басылуға. Бірақ сіздерге РП ойым кеп тұрды. Сіздерге мотивация беріп отқан ма жігіттер? 153 лайкта, соны 180 қыла аласыздар ма жігіттер? Білесің ғой, да? Бір слот, шоқа, да. Бірақ кіріп үлгерсін. Үлгер алса үлгер алғанда. Мен оны ешқандай командаға, ешқандай слот ажырата алмаймын. Себебі қазір ақып кіреді игрокlarымыз. Давайте жігіттер. 29 игрок отырсыздар. 29 ағайынымыз, 29 досымыз отырсыздар. 180 лайк жинай алсаңыздар, РП қоямыз. И матчқа топыр МВП РП туылады. Да, жігіттер. Сәл болса, сіздердің қолдауларыңызға лайықты түрде атмосфера сол дәрежеде өзгереді жігіттер. Соған лайықлы РП болады. Қаяқтан ұтып алдық? Практан ұтып алдық жігіттер. Да, 155. Давайте бірігем жігіттер. Дауыс барып тұр ма? Дауыс саз ба? Құры сөйлеп отырмын ба күнмен жігіттер. Барлығы настройкаланып болды жігіттер. Прак настройка как лобби бәрі ашық тайындыпты. Бас жерсек ашылады. Болмаса алып сүйіспен дауым еттіре көреміз. Да, баяғы сол уақыт кетіп отырыпты. Да, мен де уақыт өткім кетіп тұрған жоқ жігіттер. 155 лайк қазірге. 200 деп атқан жоқ па жігіттер? 220 деп атқан жоқ па? Ол сіздердің азғана болса. Күтті жанланып жіберсеңіздер. Күтті оп деп жіберсеңіздер. Постоянно орланып кететін заттар айтып отыр жігіттер. И таздан кейгілер каналымыз ағза болуды ұмытпаңдар жігіттер. Рустам Район. Да, жігіттер. Сіздердің кейбірлеріңізге қараймыз ғой, сондай ақыл күрекпіз қой біздер. Матчты баста жібере береміз. Айттық қой. Как? Шын жүректен басып, қолдап отқанларға от души рахмет жігіттер. Сіздерде, құрметтесіздер. Бізде Праг 4-ші матч уже. 11 болуына қарамастан. Бүгін ерте бастадық, ерте тамамлап атпыз. Ерте тамамламаймыз, еле бері. Қазір еті ойнап отып кейбірлеріміз. Эрангел, ID 245, 90-42. Старт бізде 23, 20 деп айтамыз, бірақ ешқандай уақытқа қарамаңыздар жігіттер, себебі толып қалады. Игрокlarымыз одан алдын толып қалады.
Да, 180 лайк әзірде матч басаламан дегенше жіне алсаңыздар. Яғни самолет ұшып кетемен дегенше және уақыт ұзамыз. 180 лайк жиналып кетсе, әр қойылып кетеді ағайларымыз үшін жектер. Семіз серьезный жіктер. Сөзімізді елем тұрамыз жіктер. Себебі күнімен айттық, күнімен жалындық. Давайте әрпа берек жігіттерімізге, хотя бір себеп болу керек. Сіздердің қолдап отқандарыңызда қалай? Да, именно бірінші бап лайклар арқылы білсек болады. Да, матч басында, уже 32 игрок. Так. Уақытқа қарабайым сұлмай жекер. Толса кетіп қала береміз. Уже 65 игрок бізде. Одан кейін ағайлар, бізде ең арзан, ең тез, ең сенімді, берекелі юс бәрі бізде жектер. Келіп, бізден ала берсеңіздер болады. Қазір мен кіремін, болды кіремеңдер жігіттер. Да, иди какой да. Как? Уже 161, да, лайклар саны, бірақ еуроқтарымыз 68 уже. Так, Найт клан игроклары, үшінші слотша. Да, Найт, Тимур, Яникс, және де Тизан, ХП, Ислам, Стар, Найт, Хантелер, НКК, Найт, Экспресс, TWG, МР, КХР, қарапайым қарекен, 05. РК, Найт, 95, қарапайым қарекен. Да, 76 игрок. Так, қазірде 23:13 болды сағат, 23:20-да старт. Бірақ уақытынан бұрын әзір толып қалуы жақын, уақытынан бұрын басам кетеді, бізге 100 игрок өзі жетеді.
Просто так атына уақытта жазып қойып жігіттер. Бізде әрқандай жағдай болуы мүмкін. Толмай қалуы да мүмкін. Сол үшін біздер максимально әрекет етеміз. Орындау үшін. Како старт, толғаннан кейін старт, жігіттер, ағайындар, достар. Так, 85 килок. 85, аха. Бүйтіп бан жедім мен. Сенің наушнигің қымбат қой, соған шығар. Демейтінім жағы жібердім. Не, аш болдың ба? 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 Так. Жігіттер, каналға жазылуды ұмытпаңдар, иә? Бізде Extraction Game. Өзімізді әркенге бергеуқлармен түзілген канал. Так. Бір күнге берді, еппай, бір күнге ма. Бүгін не болса прак енді. Матчлар саны көбейеді. Десем ойнай алмайсың ба? Қаралпақлар сыздар, біздердің қолымызда сыздар. Ешқандай өтер. Сексен тоғыз, да, 17 айттық қой. Бізде максималь әрекет етеміз деп жігіттер.
Так, нажимаешь Ctrl вас, нажимаешь Command сейчас. Практика бастаймыз. RP қанша жігіттер? RP үйреніңсің бізде. 355 өтсе, 325 емес, 340 емес, 355 өтсе, и 55 или 59 сомға 400 бір зат, или 500-ге жақын өсер кеп қалуы мүмкін. Оның үшін сіздер ID-ңіз жазасыздар, болғанда каналымызға кіріп болғаны Куси. Ебать. Так, базы жігіттер, 23 болып кетті болса, 96 игрок, иә? 100 болсын ба?
жүз болдық жігіттер. Ребят, турнирді қашан өткересің? Турнирге мен дайынмын жігіттер. Пароль бір жігіттер. Пароль постоянно бір болады бізде. Как? Баслайым жігіттер. Бір шеке өмет. Так, Санчар, Изян Бар, Кастро и Райден. 25 команда 97 игрок. Так, бүгін Қарақалпақ, Асу, и Бен Азик 98. Так.
Так, және де жігіттер. Предыдущий нарко, агрессор. Файт бұл жерден көруімізге болады. Камрон. Агрессор Камрон. Help me, British. Марко. Колпақ. Так. Дауыс барып тұрма жігіттер. Дауыс жақсы ма? Дауысты стримнің качествосын басылтырдым. Бағалау өтеміз ықтыбарсыз болмай жігіттер. Барлығы сіздер үшін. Не істеуді жігіттер? Стримді қалай қырқып алып монтажлау керек? Барлығын қалай істеу керек? Бәрі сұрап отырсаңыз болады. Беймәлі, турнир қашан болады, анықтың наулат деп айта аласыз ба? Бәрін айта аламын жігіттер. Турнир әзірше болатын уақыт анық емес, бірақ біздер нақ айтамыз барлығын. Мына күні болады, наған дейін жігіттер деп. Болатын уақытта. Аз ғана сабыр етеміз, біздер әстен жігіттерге өсетін қиыламыз. Барлығын әстен. 24 команда, 86 игрок қазірді. Кэмбл, Қарақалпақ, агрессор. Жағдайын біліп қашуды, себебі жаны аз. Десе өлетін жағдайда. Қарақалпақ жақсы ойнай алды. Бат агрессор игрок, как сол игрок мұсына. 3 командаласы. Командаласы бұл жерде командаласы нок. Беймәлі тұру салады. Қарсылас команда игроклары басаламас. Біріздіш, Тлеуф ме, Камрон. Нарко. Нарко емес, Марко. 23 команда, 81 игрок. Так, Эникс, Destiny, Блуч, Бека. Сінде Харикен. Тлеуф Мұратов, да. Бұл жақта Эмерекс, Бека. Так, давамға, коммент. Тлеуф Мұратов. Да, бұл жерге файт болуы ұтымалы сірі жоғары. Бұл команда, үшінші команда байқаған жоқ. Эникс Бека көрді. Командаласы. Эникс Destiny'ға да инфо берген болса керек. Беканың өтесіз. Destiny'ді бұдан қабар ауа алды. Машина жадуға жақын ең. Нок кейбірді игрокі минусқа шыралды. Үшінші команда игрок еді бар. Тағы боламада бола жеке. Давайды қолды отырамыз. Үшінші команда. Эникс командасынан минусқа шыралды. Үшінші команданы және яғни Эмеркинг қарекен. Денджерлар жігіттер. Денджер. Кім сен? Денджерлар. Сенатордың балалары мекен? Ойланып тастады ғой балалар. 23 команда 700 игрок бар, бірақ картамызға қарасақ олайға ұқсамайды. Да, бұл жақта Парвай, Палек, бұл қайсы команда зонада емес. Саке, лидер, Акел, Изон и Ислам. Өз, екі команда, екі игрок. Минус. Так. Ол команда бұла жеке. Как? Мамуров 17, XP Азизбек, X Темиров, Табла, ютубер Лиза. Салам алейкум, ребят, тағы болама, әрі Сима. Да, жігіттер, әлбетте болады. Да, кіралмай қалаларыңызда баршылықсыздар. Асып кетсе, максимум 18 или 20 минут тауысады жігіттер. 18 минут 20 минутқа да бармайды. Даже 15 минутта, себебі зона тез жүреді бар берген болсаңыздар. Так, және де лут бар, бірақ негім мана қорақым зонада қалып кеттіңдер жігіттер. Локус. Ярко. Да, зона тез жейін сияқты. Ярко игроклар қиналды жігіттер. Да, именно настройка дедім. Қатты кетіп қалды, жестко кетіп қалды жігіттер.
Ne жігіттер. Ё-моё, жігіттер. Күлім келіп отқаны. Так, жігіттер, мені кешіріңіз. Үйді Фақаның көңіл көп болмайды. Жігіттер, Фақа кім? Фақа кім, жігіттер? Так, жігіттер, бұл жерде бізде зонаны қатты қылып жіберіппіз. Как зонада өліп қалды. Бірінші зонада. Да, зонаға тәуелмеппіз, жігіттер. Қатты жеп кеткен ғой зона. Фақасы кім, жігіттер? Мұнайым. Бека, как Найт игроклары, Мамуров. Файтта прыгнул алып жігіттер. XS и MNX Бека, Надос, Узхакер. Яғни өзбек игроклары бұлар. Да, тәуелмеппіз. Да, ярко мені кешіріңдер. И Хантерлер. Бұл жігіттер, әтуарсыз болмаңдар, бұл турнирлы бұл жігіттер. Коммент жаздың ғой жаңа? Бұл мен ағатына аккаунт ашып алғалар көп қой жігіттер, ютубта. Кім ау? Фақа, мен танымаймын ғой жігіттер. Фақасы кім? Қайдан білейін? Мен тез ғана жазып бұған жігіттер. Мен сіздермен бірге комментте отырмын. Басқа ешқандай ешаққа әтуарым бөлініп отқан жоқ. Аяғын қолына алды. Дегенмен командаласы өңдеші мүмкін еді, бірақ N95 командасы. Жақсы ойнасы керек. Да, әлбетте, бинго, кроссы ногет алды. Так, 95. Заксой и фул минус Хантерлер. Да, жігіттер, рахат, big life. Е-мой, жігіттер, мені кешіріңдер. Кейінгі матч тез болсаңат, көріп тұрсаң ғой сонша дәрежеде адамасыз алайы, да? Да, комментті оқу қойым жігіттер, как қатты көргім кетті тұрғаны. Братан, зона тез ойнап болмай атыр. Да, зона тез жүріп атырды, и адам атады деп емес. Зона кие атыпты деп қорқып отырмын жігіттер. Да, тура, ол сіздердікі. Лут бар, бір-екі кіресері лут тапшығасар, и машинаға сатысың, и ротация қылып, дальше киллеріңізді алып, соған қарап жүрсіздер жігіттер. Зона қарап ойнасаңыздар жүз атасыр. Зона көже жеп та жігіттер, әзірлі болсын, Бүгін настроение зор, да, көп көз жаратпыз. Да, Айназар, әрең үлгеріп той арқада. Молодец. Да, мен сөйгетті дәрежеде жігіттер, мен де апой адаммын, менің мажағаларым бар ішінде. Өз орныма қойып қоятын, как, 20 команда 49 игрок. Мен де қалай емес қой жігіттер. Ярас. Райден и Зянар. Қателшіктерін болып тұрады, бірақ бұл бір жағынан жақсы ғой жігіттер. Елінде қызықлы жағдайлар көріп барам жігіттер. Так. X0, VIP и как видим, Nightfall. XS0. Өзбек еруқларына қарсы. Өзбек еруқлары. Өз-өзіне қарсы келіп баты. 24 шамде 20-шы команда еруқлары. Да, біледі, күнде ойнап жүрген командар бұлар. Зонаны біледі, зонаны сезінеді. Сіздерді әрекет етіңдер, жігіттер. Онда жағдайға түспірмеңдер. Как бұсы, міне, именно екінші қадемі бұл жігіттер. Себебі NX командасы, бұл жерде. Болды, бар жағына тайғырыстар. Енді тек зонаға жақсы ойнап үйренсеңіздер. Болды, зонамен өзіңіз басып, әрекет етсеңіздер. Себебі
именно паркымызда ойнап жүрген командалар сіздер көзге түскенсіздер. Сірә жақын аламан турнир басынған кезде сірә қолдан келгенше бесплатный қыламыз дейтер. Илаж болса сіздерге бас жақтан келген кезде жеңілдік болған кезде сіздерге одан беттер жеңілдік болады. Прагымызда көзге түсіп жүрген еуклар. Ладан жодамын десең жетер. Мен сіздерді сразу танимын ғой. Ой, болды, інім деймін, емса, как брат деймін. Давайте, сіз прагымызда ойнап жүрсір ғой деп, өзіме жақын аламын жетер. Дұрыс жағынан таныс-пішілік болады да ол кезде жетер. Сіздердің минетіңізді бақылаған алды. Давайте 1.70 қылып болсақ қана, лайкларсаңыз жетер. Сағат 23:40. Бізде 4-ші матч уже. Біздер сағат 1-ге дейін кетіп қалдық күнделікті уақыттарда, 4-ші матчқа. Біздер бүгін турнирский лоббидамыз. Настройкаланға. Лут бар, луттан кеміз жоқ. Бірақ зона тез жүреді. Хамме турнирде hem зона тез жүреді. Бірақ жанды көп жейтін болып кеткен жетер. Оны барлығыңызды туар берем. Сол жерде Акс 95 Дейдара Кингтон оқиды алды. 95 Абугот көбізің ешер Дейдара. Енді бүгін қиын. Я? Что за Дейдара? Да, Абугот. АФК бомба. Да. Минус. Акс игрока. Так. Найт Террор. Аки. Да, Аки ясно надо. Что Аки? Найт игрока Аки ғана қалды. Өзі қырып отырып қойына өзбек игроклар жетер. Zero. Аки. 24. Хакер. Бека. Zero. Да. Дейдара и XP Азизбек. Команда, отзыв игрок. TWG, XP Азизбек. Және де күнді көрімізге болады. Enix, Destiny. Ека камбек, Blue, Alpha, KR. Без kill. Death. Яркая Назар. Аки. Найт. Destiny. XBK, хакер, Zero, надасын, Zero мен надасын минус. Деген мен жан сақтап қалапты. Ойыншы команда 27 игрок әзірде. Айназар, Ярко Олбес, яғни қасқырлар. Және де басқа туар. Republic of Каракалпакистан. Ярко командасының, қасқырлар командасының ең алдын тұрғанын бірі. Айназар қазірде жалғыз қалуына қарамастан жақсы нәтиже күтуге болады. Лайықлы игрокымыз. Брат, лутты көбейтіп едің ғой, наварда азап кеткен жіктер. Лутты көбейтек. Бәрзет бар ғой. Сіздер лутты жинауға уақыт болмай атыпты, дәседі. Зона тезге кеп қауа атыпты. Соны есабына ғой. Так, соншыл дәрежеде баларымыз как? Ақылы и соншыл дәрежеде шаққан болып кеткен. Зона сызығында елей так асықпай зона сыртында жүретін еді. Әммесі әзірде жіктер. Шаққан болып қара. Еш қайсы зона сыртында жоқ, әжімеден басқа. Жаңа, қазір ғана өзгерді зона жіктер.
Осы сызықтың сыртында даже көк зонада бірде-бір игрокым жоқ. Хажиме сразу қалды, минус болды. Так, командаластар мен бірге. Как және де TWG өз орнында. Спес Санжар Веном, Санжарда зона кіруге әрекет. Нақты игрок Аки зонада и Айназар. Бұржат қала жақ Айназар. Өзбекстан игрокларына қарсы біздің үмітіміз әлбетте ақлайда. Лут жетеді. Да жігіттер. Лут полностью жетеді. 3x 2 емес 3x жігіттер. Лут деген. Енді бұл Мирамар картасы жігіттер. Азғана. Как ойлап беги салдына и ашық қылып көбейе салды жігіттер. Бір жерге бараман десеңіздер, ой бейттен өтімен уақыт өтіп кетеді. Қиналып қаласыздар. Тағы бола ма? Да, әлбетте болады жігіттер. Найт Аки. Я. Енді моншер емес. Веном. 5 карта дейді жігіттер. 5 карта бәлкім 8 картаға дейін болуы мүмкін. Сағат 2-ге дейін, 3-ге дейін кете бересіздер. Давайте активсіздер ма? Давайте сіздер бар екеніңізді көрсетіңдер. Давайте 180 лайк ұрып тастаңдар. Тоқтаусыз дальше давам етейік. Давам олар. Ұлма тоқтамаймыз. Давайте 5-ші матчқа ешқандай сіздермен сөз сөйлессіз сразу басылып кетеді. 180 лайк қылып тастай алсаңыздар. Давайте оған дейін жігіттер. Сіздерге сенеміз. Қарылпақ кейбір игроклары сіздердің қолдауларыңызға мұқтаж жігіттер. Давайте бола ма? Да, болады. Кім болады жігіттер? Бір жерде тұр оқып алайын. Веном. Да. 12-ші команда. Файт. Демнің арасы. Оғада қиын. Да, Айназар. Зонаға кіру керек. Біреу-бірінің жолын тосып алған игрокларымыз. Да. Султа, Салават Дин, Салават Тыдем. Оқамасақ. Салават Тыдем. Әрекет болу керек. Бұл игрокымыз әйім. Бұл 23-ші команда игрокі. Кімде файт болу мүмкін? Акс, дейді арада болу мүмкін файт. Кефтеме. Бес команда, 14 игрок. Дейдара. Екі әптеме біздің игрок бұл. Жихриш. Нитро. Так, кефтеме. Хопа. Power Ryzen. Қарекен. Нитро. Ойын ақыры. Ойын соңға. 4 команда, 10 игрок, шешуші жағдай, 12-ші команда фул жетпен алды ойын ақыда шеге. Макс Дейдара жалға, TWG игроклары фул сквадқа қарсы қиналып отырды. Бұл жақта және ойын игроклары бар. Мерекс фанда, ол Өзбекстан игрокларына қарсы 2 игрока. Гресте әзірде. Молоттан қандай аман қалуда 2 игрок. Хефтеме, Арадуа, Қарекең, Райзен. Так. Кефтеме, Арадуа. 23-ші команда. 23-ші команда бұл. Аха, бұл Акс Дейдара өз ашқосын алды. Өз килін алды.
Кефтеме, TWG, Реш, Нитро. Да, Бека кетіп келе алды. Эмерикс, Бека, 24 команда. И Дейдара әрекет ету керек. Үш команда, 5 игрок. Арекен, Кефтеме, Радуа, Бека, Дейдара. Радуа, Нок. Кейін карта. Сразу басанады 180 лайк жинап жіберсеңіздер жігіттер. 7 дана лайк. Бұл сөз. Бека жігіттер. Өзбек игрока топ айналып кетуі мүмкін. Бұл жерде Дейдараны байқаған жоқ. Бека. Да, ол танкі деді. Дейдара қысыл қолды. Зона жейді. Минус. Кефтеме шарт поставын еді машинаны. Кефтеме қарекең. Өзбек игрокына қарса. Прямо айтамыз жігіттер өзбек игрока деп. Как? Шешуші жағдай. SF. Әмді Кефтеме. Эмерикс Бекаға қарса. Атаспасам өзбек игрок еді. 24-ші команда бұл. 24-ші номерлі команда. Екі команда жүр. Дуо против склад. И скоро қызынып жүр ғой. Кефтеме. Мен сақыра көбет. Кефтеме. Өзі сенгенінде бар екен. Давайте жіктер. Басаймыз. Лайкларды үйіп тосаймыз. Қарекең, Райзен, Арада, Кефтеме. Как жеті? 10-12 кел. Қарекең, Райзен, Арада, Кефтеме. 12 кил есамен. Топ 1, әмде Бека, Зеро, Хакер, Надас. 1-8 Бекадан. Бека, қанжел әрекет еткен бірақ Бека. Жақсы, дегенмен де мимадыс қолқы. Құрмет етіп қояқ, 8 кил. Молодец. Как, әмде, топ 3-те. Аксдейтер, Рокко, Шотник, Капитан, Эникс и Дейдары 6 кил. Топ 3-те. TWG игроклары топ 4-ші орында Смайлдан ғана кел. Нитро, Салавадин, Рейш командаластары. X5, Санжар, Уз, Веном. 1 кел. Да, көзге түсуеді. Бұл игрокларымыз бірақ кел аз екен. Топ 6-да Еркайназар, Хиско, Соло, Нукас, Зона құрбаны болған игрокларымыз. 4 кел. Айназар жақсы ойын көрсетті. Топ 7-де Эникс игроклары. Destiny, Альфа, Блуд, Бека, Кабек, Ака. 3-6 кел. 7-ші орында жігіттеріміз. Топ 8-де болса. Мамуров, Тапла, X5, Зизбек, Лиза. Так, 0 кел. Топ 9-да N95, Маркус, Монстер, Альфа, Бинго. 7 кел топ 9-да. Топ 10-да болса. Кинг, Террор, Аки, Шоха, Өзбекстаннан кейін мималар. Найт. 3 кел. Топ 11-де болса. НКК ироклары. 0. Топ 12-де. Жігіттеріміз 1. Карабактан. И топ 10-ші жігіттеріміз 0 кел. Топ 14-де Энкес, Нукус, Киверспорт. 1 кел. 95 регион ироклары. Топ 15-де. 6 кел сәмен. И топ 16-да Альфа ироклары. 95-де 100 тура. 1 Альфа, яғни Альфа ироклары қысқа айтқанда. 4 кел. Топ 16-да, топ 17-де болса. Жігіттеріміз молодец. Леуфми, Камрон, Бүрдіш, Агрессор әмді. 5 кел. Топ 8-де болса. Д ироклары. Денджерлер 0 кел. КК, Изян бар. Десенджер, РС Райден 0 кел. Топ 20-да болса. Кан, Саке, Лидер, Изон, Ислам 0 кел. Топ 21-де Хантерлер 2 кел. Кросстан. Найт, Миро, как барлығы. Стар, Марко. Ежен, топ 22-де 0 кел. Топ 23-де болса. Алекс, ДС. Қалды көл. 4 кел. Топ 24-де болса. Джако, Қарапайым Қарекең, яғни РС пен бірге. Альфа, әмде. 1 кел. Топ 25-де болса. Марис, Кес. Абигар, 1 кел. SF, Бауыршақ. Арадо, Кефтеме.
Как 12 киллмен. Топ-1. Құлықлаймыз. МВП немесе Power Ryzen. Давайте, жігіттер. Юс бар ма еді ойында, жігіттер? Юс әлбетте бар. Әрбір матчта 6 юс қойылған, жігіттер. Беймәлел келе бересіздер. Ешқандай үздіксіз, жігіттер. Үзіп қалмайды. Әрбір матч үшін. Бірақ 60 юста тоқталып қалмаңыздар, жігіттер. Сіздер осындай тұрып отыра берсек, дәже 60 юстан алуға мәжбүр болып қаламыз. Бірақ сіздер наоборот қоллап кетсеңіздер, қанша ел бірігіп достарыңызға жіберсеңіздер, тарқатсаңыздар, сонша ел дәрежеде призовой фонд өседі, жігіттер. Сіздердің қолдауларыңызға барлығына қарап отырмыз, бақылап отырмыз. Кім актив болып жатыр, жігіттер, барлығын бір келген кезде, жігіттер. Өзіне жіберлерін береміз қалайда. Мен киімге қарамақ қойыңдар, жігіттер, бүгін ашылған аккаунт. Бұл сіздердің жақсы дәрежеде стрим алып барлық үшін даярлық көрілген аккаунт. Так, жігіттер, давайте 180 лайк қылып жіберейік, қане. Айдан қайда қаламыз, айде қайда аламыз, жігіттер. Айде осы жерде. Сіздер 180 лайк қылсаңыздар, сразу ашып кетеді, сразу басылып кетеді. 20 минутта таусатта, тағы матч басталады, сразу таусатта тағы матч басталады. Бірақ сіздерден қолдау көрмей тұрмыз, жігіттер. Барлығы сіздердің қолдауларыңызға байланысты. Әрекетіміз, матч қашан басталуға. Бәрі сізге байланысты, жігіттер. Бәрі сіздерге. Призовой фондта, сіздер активлігіңізге байланысты барлығы. Соншы дәрежеде юсу толасар. Біздер дәже жігіттер барлығына тайынбыз. Барлығы жетеді. Дәже топ 25 командасы топ 25-ке шегімам юс бере аламыз, жігіттер. 100-ге шегімам. Қанеге сол дәреже жарып таслай алсаңыздар. Давайте бірге қарай. Давай, яқшы жігіттер. Сіздерге ұсынасың 180 болса. Старт басалады. 600. 200 лайк жине алсаңыздар. Әрпа. Жігіттер. Матчқа әрпа қоямыз. Какой-то үстіндегі 20 лайк үшін, жігіттер. Да, тастап берем, жігіттер. Келін, давайте. 600 тастап бересіз ба? 600 именно Power Ryzen деген игрок сіз болсаңыз, МВП алған болсаңыз, скрин алып жүре беріңдер, жігіттер. Ешқандай сізден сонда ешқандай не талап етілмейді, сонда ешқандай шарт. Так, бар, и телеграм группа, и каналда Ридба деген бар ғой, жігіттер. Молодец, амиятта. Давайте, жігіттер, 180 қыз берейік, матч басылып кетеді. Бірақ тоқтап тұрың, давайте, жігіттер, біздер бәрін орылаймыз. 180 емес. Давайте 200-ге дейін, давайте дейтілер бар ма? 200 лайкта. Давайте әрпа толайықшы, орақын не істейміз? Құрма ақты кетіріп 60 үшін, жігіттер, қызық болсын дейтілер бар ма? 200 лайк қылып жіберейікші деп, болды, лишка атасы бір топ 1 алдыңыз ба, МВП алдыңыз ба? Болды. Сіздерге бизнес барлық беріледі, жігіттер. Как? 200 лайк қылып тастай аламыз ба? Или болмаса 180-ді аша берейін ба, жігіттер? Скорості ғана жігіттер 5 мегабайт. Негізі одан бөлек 8 мегабайт именно біздің стрим үшін кетіп отырыпты. Как? Бұның бәрі графикасы, соның үшін бәрін ашып үлгермеді. Так, жігіттер, жұтам. Давайте ұсынысты қабылдайтылар бар ма? Жігіттер, ұсынысты қабылдайтылар бар ма? 200 лайк қыла аламыз ба? Топ 1 МВП-ға әрпа я болмаса, топ 1-дегі барлық игрокқа 600 и әмде топ 1 МВП-ға ең жақсы игрогына топ 1-дегі 120 салып біледі. Сразу апрос оғай жіберем, жігіттер. И одан бөлек топ 5-ке шеген болмаса, одан бөлек және ұсыныс бар, топ 5-ке шеген 600 и топ 1-дегі МВП игрокқа 120. Сол юстар айтылып атыпты, юстың орнына 11 мың соңынан пұл алса да болады, жігіттер. Бізде солай. Қаллеген еркіндік бар. Пұл керек болса пұлын алса болады. Пұл үшін ойнайтылар, пұл үшін ойнан. Юс үшін ойнайтылар, юс үшін ойнан. Ешқандай яты жоқ. Бізге жазың болды. Нан алама дейсілер. Басылам кетеді, жігіттер, сразу. Сразу сіздерге тапсырылады.
200 лайк қыла аламыз ба? 181 лайк болды жігіттер әзірде. Давайте жігіттер болды. Ешқандай сонсам жауапты естіген жоқпыз. Сіздің сұраққан себебі жігіттер. Барлығы өзіміздің қарапайым геройлар. Болсын біздерге өзіміздің геройларымызға болсын деген мақсат бар жігіттер. Өссін, өзіміздің геройлар өссін деген мақсат бар жігіттер. Себебі Қарпақ киберспорт қалеген жерде, қалеген бір стиль болса, қалай да өзіміздің Қарпақтың байрағын қосқымыз келеді. Біз де сіздерде жігіттер апай балаларымыз Қарпақтың баласымыз жігіттер. Қаяқтан пұл келсе, барлығы сіздердің өсуіңіз үшін, я каналға тігіледі сол пұл, я болмаса сіздердің өсуіңіз үшін призовой фондқа қойылады. Ешқандай келген пұл сыртқа кетпейді. Болмаса өсу болмайтын еді жігіттер. Жақсы, жігіттер, сіздерге ұсыныс етейін. Так. Сіздерге ұсыныс етейін. Сіздерге. Жақсы ұсыныс етейін, жігіттер. Ятып кетер, қалайда әрпі қояқ, Сіздерге вообще easy ұсыныс қояма, жігіттер, әзірде. Авансат ұсыныс сіздерге. Что-то, жігіттер, сіздерге ұсыныс қоямын. Давайте, мына жақты 49 лайк болған, соны. Давайте соны жігіттер 90-ға жіберейік. Давайте жігіттер, давайте өтіп кетеміз. Өзіміздің бала стримға отырып жігіттер. Сіздермен практика ойнайды. Сол жақты 90-ға жіберсек болды жігіттер. Сіздер үшін әрпа жігіттер. Алып сөзіміз әрпа. Сіздер оны ези орлап тұрсайсыздар. Білгеніз білесіз, білмегеніз білмей жігіттер. Ол баланы стримға отырғаны. Сіздердің қолдауыңызға сеніп стримға отырып жігіттер. Өзіміздің Қарпақтың баласы. Серьезно, жігіттер? Сені серьезно. Да, айди бара сол жақта тастаймын жігіттер. Сол жақтан осы жерге тастаймын, себебі өзім қоя жатқан. Да, бірақ сол жақ 90 қыла аласыздар жігіттер. Бәрі қаралып отырады, бірақ ол жаққа сыра тастай аламын. Себебі менде мониторым нәһән жігіттер. Барлығы контролланып тұрды. Телеграм и басқасы. Бәлебаттар дейді ғой жігіттер. Бәрі. Ебайтына. 5-ші матч басану керек. Yo'qlab qolmanglar jig'lar. Sizlar uchun erib qo'yaman. Qalayda jig'lar. Sizlar bu darajada ham qo'llab qolansam bor. Akkurat qo'y o'zing qala. Qay darajada qo'llasangizlar, jig'lar, sizlarni hurmatlaymiz bizlar. Давайте жігіттер, халқым күтіп қалды да, біз жігіттер, мен сіздерді халқым деп көремін ғой. Халқым мысаларға.
Давайте сол жаққа 90 қыз жіберейік, 58 лайк болған. Да, ешкім баспады ол жаққа оламай жігіттер. Давайте жігіттер, сол жаққа бір қолда жіберейік. Ол да өссін, өзіміздің игрок и сіздерге деген олында сыйлықтары бар. Ол да бізге бала жігіттер, ақ көкірек. Дым ғой жігіттер, дым ақ көкірек қой. Ақ көкірексің бе, де? Тез ақ көкірексің бе? Рейдбай айтып отырыпты дең жігіттер. Ауа десе, әрпі қойғанда дең. Сөйдеп отырыпты де жігіттер. Давайте жігіттер, давайте. 90 қол жібер алсаңыздар, әрпі қоямыз жігіттер. Хотя бір себеп болу керек қой жігіттер. Да, жігіттер, видео монтажға кірісеміз. Ертеңнен бастап бұл анық сіздердің нелеріңіз, ойларыңыз каналымызда шортс видео болсын, басқаша видео болсын салып барылады. Сіздерге әр біріңізге ытыбар беруге харекет етеміз. Ертеңнен бастап. Киімге қарамақ қойыңыз жігіттер. Бұл таза аккаунт. Қалесеңіздер ана аккаунтта ойынға қойып жіберем жігіттер. Ол да тұрыпты. И что там, жігіттер? Давайте. Хотя 80 лайк жігіттер ана каналда. Лайклар саны. Ол жақта яғын призовый фондтар қойылады. Прагак үшін. Халық үшін, сіздер үшін жігіттер. Басам брат, да, жігіттер. Го, Эрангел, да, боламы өзі, да, болады ғой. Әріп ала өсін десем, жігіттер, не істедіңдер? Мына жақта 200 қылмадыңдар, ана жақта 80 қыла алмадыңдар, жігіттер. Не жаттыңдар ақыр. Давайте, массаж берейік, жігіттер, тезірек болса. Так. Сіздер үшін массаж берейік. 5-ші матч, жігіттер, уже. Так, бізде Эрангел картасы, пароль бар. Так, EPP, бар. Зона, плей зона, шрек, барлығы жаз. Кіре беріңдер жігіттер. Так, 267, 7207. Ойбай, білмеймін ғой жігіттер, кім ол?
бізде так бізге қаралпақ үйрі қызық, қаралпақтың кейбір спорты қызық, басқасы копейка жігіттер. Турма 5-ші матч, Эрангел. Так, где? Так. Крайберлер, так, 5-ші матч, Эрангел, 167, 07. Так, мына жақта кірмесем, біздің комнатаға кіріп кете білесіздер ғой сіздер. Иә, так. Кірмең біздің комнатаға жігіттер. 10 евро кірді уже. Бұнда қатасу үшін ник бірдей болу керек па? Шарт емес, бірақ ол ник бірдей болғаны ол сіздің командаңыз бар дегені. Командаңыз әрекетті дегені. Значит, нәтиже күтуге болады дегені. Сізге үлкен етібар беріледі жігіттер. Командаңызға. Как? Уже 33 игрок кіріп болды. МВП не бересің? МВП постоянно 600. Постоянно 600. Минимум да жігіттер болды. Өліп қалғанда 600 алып кете аласыздар. Болмай қалғанда 600 алып кете аласыздар жігіттер. Дым болмай қалғанның өзінде 600. Так, барлық героклапс бар. Оп, так жігіттер. Хакер, PG, Merix. Героющий игрок. РП жоқ па? Давайте 200 лайк қылың, жігіттер. 200 лайк қылың. 180-ді өзі 5 лайк қалған кезде давайте 180 дедім жігіттер. Бірақ 180 лайк қылың деген ол алдыңғы матчта. 5 лайк, ол лайктан келіп жатыр жігіттер бір матч үшін. Ол как дым төмен нәтиже жігіттер. Давайте ұсына 17 лайкқа өткізің. Яғни 200 лайкқа жеткізейік. Қазірде 5-ші матч жігіттер. И соған 200 лайк кеп тұрды. Бұл үлкен жігіттер төмен нәтиже. Не қоса аламыз ба? Или тек команда болу керек па? Ербол Ташир. ID пароль тасталынды. Тек кіріп ойнай бересіздер жігіттер. Бұғана ешқандай бізде шарт жоқ. Әр күні топ-1 МВП алып түссе болмаса 11 мың пұлын алып кетсеңіздер болады. Топ-1 МВП алған жағдайда. Так, өсуден так, оны жігіттер. Төмен ғой деген жағдай болмасын жігіттер. Себебі
Юлқыларымыз яман күшлі. Бұл жерде пұл үшін ойналып жатқан зат жоқ. Барлығы абырой үшін, өздерін көрсету үшін, барлық жерде барлық қарпақтың ең ады юлқылары осы жерде жәмленген жігіттер. Өсудің тоқтамай жатқан юлқамыз барлығы осы жерде. Так, әрпі қашан болады? Өзі әрбір аралықта қолдаушыларымыз үшін, көріп жатқан достарымыз үшін ұсыныстар ойлады. Давайте жігіттер, кітті әрекет етіп жіберейік. Давайте бірге қаралапақ деп, сол кезде соған қарап поддержкаға қарап, соншалық қолдау дәрежеге қарап, біздер доволен болып кетеміз. Көңіліміз ашылып кетеді, көңіліміз босап кетеді жігіттер. И содан кейін әрпі бергенімізді білмей қаламыз. Совсем серьезно, жігіттер. Давайте матчқа өтпедік. Алпыс игрок әзірде. 0-0-20. Санук жігіттер. Санук имоннан өзіміз агресс ете алмадым ғой жігіттер. 5 минут қалды. Бастап жіберейік. Серьезно жігіттер. Достарымызға тарқатамыз, жорламызға айтамыз, достарымызға айтамыз. Сондай арасында поддержка керек жігіттер. Арасында кіттай. Чуть-чуть нормальный. Қолы сәл өсіп жіберген жағдайда әріп болып қаламыз. Мәселен 0-0-16, как 4 минуттың ішінде 17 лайк кеп болса, жігіттер, қаяқтан дұры кеп болса, қаяқтан келсем қызық емес бізге. Соң арада так. Мерпо беріледі топ-1 МВП-ға, я болмаса топ-1-дің барлық игрокқа. Қалайда 300 именно сол 50 мың сом неше сам жігіттер, 50 мың сом ба? Именно сол пұлдан құнына тең ес. Қалай болмасын беріледі игрокларымызға деген. Санук бола ма, жігіттер? Сіздер сорасаңыздар санук болады. Қайдылан сіздің айдепір үлгеріп қалай кіріп? Жігіттер, кіма тастап берем. Сіздер үшін ғой, қызметтеміз ғой. Келіңдер, 0-0-20. Мұна жігіттер. 5-ші матч, Ерангел, айде 267-72-07, пароль 1, старт 0-0-20. Сізде толығымен 3 минут уақыт бар, жігіттер. Юсал, Райзен. Қазірдің досысын салынып жігіттер. Сәді айналсын ес. Біздер барлығын тайымызға жігіттер. Давайте әрпі салып берейік, алып сөйсіме жігіттер. Салғымыз келет біздерінде. Соң лайықлы олы болса. Яқшы ертеңнен ба, или бүгін түсінсу қиын онан сәрі ба. Ертеңнен болса жігіттер. Хотя 5 айынымызге YouTube'дан ең актив болып отырған 5 досымызға чатта көбірек жазуға әрекет етеміз, ертең. Себебі бізде ботымыз жәрдемінде, YouTube'да ботымыз жәрдемінде ең актив болған 5 досымызға 600-тен салып беріп әрекет етеміз ертеңнен басылуға.
Енді әрекет етеміз деген сөз жігіттер. Бір айтып тұрып тағы істей алмай қалсақ қадамымыз кетіп болады жігіттер. Сол үшін әрекет етіп көреміз. Давайте болды дегеніңізде сондай актив болып жүре беріңіз жігіттер. Сіздердің жазуыңызды көзбен көріп жүрміз. Одан кейін жігіттер, бізде ең арзан, ең тез, ең сенімді, ең берекелі бізде қазірде вообще арзан болып кетті жігіттер. Көрсеңіз аузыңыз ашып айран қаласыздар. Так, 20 уақыт болды бізде, 00:20. Уже 70 игрок. Сағат 12:20 болды жігіттер. 12-ші күн. Да, уақыт болды. Айтқалған үшін жатыр. Уақыт болды ғапыр. Да, уақыт болды жігіттер. Собор eSports. Как? Собор. Мен танисыздар ғой негізі. Білесіздер ма? Негізі танисыздар ғой жігіттер. Мен баяғы Ридбамын жігіттер, Ридба. Баяғы да қазір Ридбамын жігіттер. Собор. Қазақстан командасы ғой. Да, жігіттер, 73. Әзірде кіріп отқандар бар. Себебі Қарлыбақ десе жігіттер, вечный кешігіп жүреді. Нағыз Қарлыбақ қой, ол кешігіп жүреді жігіттер. Мен де солаймын ғой. Сол жуып шайып отқаным ғой жігіттер, өзімнен кешігіп қалатынымда. 74 игрок. Хантелер, өзбек игроктары әрдайым бар бізде. Экспресс, Knight, Альфа, НКК, Кризи, XP, РС, VIP, Онликинг, НКС, TWG, VCF, ап, кефтеме, ИТ, VIP. Давайте, жігіттер. Да, бро деген айтамын ау. Сізде болар ма ғой жігіттер менде. Басыға ертең жұмыс. Да, жігіттер, давайте. Как? Мерсиге, Ахмет. Басылында. Бұл жаққа уақытлар бәрі жазамыз, себебі каналымызда барлығы. 5-ші. 6-ші матч.
Так, жігіттер. Кім ол Фаха? Мен Фаха танымаймын жігіттер. Так. Кім ол Фаха жігіттер? Кім ол Фаха? Біздер Фаха Сахан танымаймыз. И одан кейін. Одан кейін. Менің атымнан жазушылар көп жігіттер. YouTube каналында білесіздер, har қандай жазып алса болады. Да, зона тез жүреді. Қазіргіде жігіттер 17 команда қапталы жігіттер. Зона яман тез жүреді, бірақ зона аз жейтін қылды. Арқайын файтқа кірсеңіздер. Зонаның ішінде. Хотя зонамен бірақ рейтинг сақлап кірсеңіздер болды жігіттер. Альфа бұл жерде альфа игроктары. Кім ол? Екінші команда. Hamdi Star, NKS, XP, MPG, 13. Да. Так, және де Star, NKS. Кому пока сақа жігіттер танымаймыз. Мен жазатын уақытым жоқ жігіттер. Альфа Кер. Альфа 1v4. Стар, NKS, Азик, XP, Азизбек. Так. Екі игрок фулл сквадқа қарсы. Так, осыдан кейін жігіттер буткемп ойнайық, аз жетіп тұр. Ешқандай үзіліссіз. 5 карта болды. Әзірде 5 матч ойнап тастадық бір күнде. Изи, сағат еле бір болған жоқ. Оны девте болмаса болады не да. Альфа. 1v4 теңге рұқымыз. 1v8 жігіттер. 1v4 деп қояды. Девилықтар бір. Как 0. Star, MPG, Mythic, да, минус. Ой, 13-ші команда аяусыз кетті ғой. Алик. Да, хантерлер. Уокес, Сеза, Заксой, Кросс, Уокес кімді күтуде, байқаймыз. Сеза, Закой, Заксой негізі, адамдар айтып өңші айтып көратпыз. И Султанчик түсуде, я қателігінде хантелерді. Біздің хантелерді ойын стилін барлығын түсіне аламыз, себебі барлығы өзіміздің балар. Қарақалпақ. Всех! Екеуміз бір адам. Да, олай отырып үлкен қатеш. Уокес. Балық қуырдақ болайын деді Уокес. Как және де бұл жақта емер Надас. Бека, Шазот, Хакер, Надас. TWG. Бұл жақта файт. Кімден? Нитро. Да, Кана. Да, жарыш. Бір команда 34 игрок. Иди, сейчас.
0 XS. VIP. Apache. По-арабски. Веркан. Амат. VIP Палнакуэль. Кросс. Яғни ол. Жимач команда. И командасында келуде. Бұл Хантерлер. Хантер. VIP. И Уокес жалғыз. Уокес ұстап қалалы болады. VIP командасы. Так. Толқой алып беруге әрекет етеміз. 12-ші хамде жимач командалар составы Цеза. Хамде Заксой. Қарап беруде. Аманлок. Олай тұруға. Бұл Хантерлердің алдында олай тұруға. Бұл үлкен қателік. Уокес. И кросс. Давамлық файт. Екі дана қалды осында. Так. Я, Веркан. Апачи нок. Вип по-арабски. Вызал ракет. Кросс или хамде Уокес бастырып барама. Көрген жоқсыз. Да, игрокна нок. Азыр игрокламында. Уокес. Кросс. Цеза. Заксой. Кавер. Да, нок. Бұл. Forever. Казни скам. Кам деген черный деген ма? Альфа. Альфа деген команда емес, инструмент деген сирис команда зимашыға. Задержка не через, задержка не башла, все зачамывает. Да. Так. Здесь команда жимай игрок. Дэм Хана 3 килл. 7 команда ішінде. Өзі бір команда болып пас баруда. Бірақ Альфа игрокқа күтіп алуда. Бұл байқады. Аптечка ұру керек. Біледі өзі да. И Хантерлер зонада. 7 команда отыр. Көплеу қылу керек задержканы. Көплеу қылса жекер. Сілермен кім сөйлеседі? Бірге жамалап отырамыз, бірге мақтап отырамыз, бұл өз еркімізде. Барлығымызда. Скам. 6 команда. 6 килл, да? 14 и собр. Қанша килл жегіземіз? 14 и 18. Жүдәйіз. Альфа. 299. Санжар, Ярес и Тямов, Хантерс, Уокес, Цеза, Заксой, Кросс, он, Алтке. Ярес игрока анығын алды. Хантерлер. Яқпенді кеш. Ләзіне бұл парада. Сүйда машина деген так. Кайф деген машина, бұл жексек просто так. Бізде. Задашь, как она несет, загрузки это любимый метод. Завершим. Олай неше. Үштен бірін алып болды. Я, басып келіп позиция. Дым оға да әмей емес. Цеза, Кросс, Заксой, XS 0.
Нок. Даже минус командасының ең ақырғы игрок еді. Хантелер. Киллер саны және де асырып алды. Как 18 килме. Хантелер. Хамде экспресс. Санжар. Бұл жақта скам. Қазақстан игроклары. Бұлар Қазақстанға мималы жетер. 14-18 кило есебімен. И бұл жақта Альфа. Розен, Туран, 104, Альфа 199. Мәсі. Альфа игроклары. И скам бұл Қазақстан игроклары. Бәлкім тоба не көте, бірақ қиян бұл 104 Тема фантазия игрокларына қарсы қалды. Беріп қоймаса керек, себебі Хантелер барлығында минимум 4 килл бар. 19 килл Хантелер. Яна бола ма? Да, және бұны сөйтті. Не болсын? Мейлі қорланы өлі дейі. Абырой менің Қазақстан абыройын алып. Ана нені басалым жектер. МВП кім еді? Қазақстан. Собыр. Біздің немін білесер ма? Қазақстан деп қонға жектер. Хантелер өзіміздің. МВП кім еді жектер? Өзіңіз білесер ғой. Тасыз және. Ана нені басалым жектер. Результатты. Игрокларды алмастыратын несін басаман деп. Казнить 8 килл. Ең көп килл қолған игрок. Собыр. Драйвер. Ең жақсы игрок. Так, жігіттер. Топ 1 Тема Фантерс. 20 килл вообще. Я бы поузер білет жігіттер. Олас жөрің. Не бас олың ғой. Нича. Соншыз достарымыз түрде тосапта. Біздер оны бір кнопкамен қолып тосаймыз. Бәрлігі досымыз. Че там, не ойнайым жіктер? Ағайлар, не ойнап тосаймыз? Айтын ғане. Лайклар санам 200 тұтып тосайға. 192 құқық жіктер. Так. Матч, не басамыз жігіттер. Матч. Дәлше басамыз ба, давамылы басамыз ба, Мирамар картасы ма, тайынсыздар ма. Які болмаса, буткеп ойнаймыз ба. Давайте жігіттер. Қандай ұсыныстарыңыз бар? Біз любойына тайымыз. Топ 1 жаңа картада жігіттер. Топ 1 Тема Фантерс 20 килл есебімен. Сөзсіз жақсы ойнады. Күнде болып тұр ма? Күнде болады бізде. Рахат Лайф. Стримді қарап көрің. Историяны қарап көрің. Бізде күнде. Как жаңа деп үштен бірін алып болдым ба? Сіздердің киімлеріңіз, гардеробларыңыз бәрін менен сағыран деді отырды біздің телефон. Бірақ жігіттер компьютерді алып барлығы отырды істейм. Барлығы бақылау осында. Так. Кеттік па, 6-шы карта Мирамар ойнап тосаймыз ба? Бүгін біліп отырманда да Рахат Лайф. Достарыңызға мұра етіп шақырсаңыздар болады.
Бізде күнде болады жігіттер. Мирамар картасын басып тастаймыз ба, или буткемп жігіттер? Давайте. Ұсыныс айтамыз. Мирамар или буткемп? Не ойнаймыз? Жаңа тартып болдым жігіттер. Екіншісін тартып қоямыз. Голы жүрместер жігіттер, ұсыны ала алсақ, ұсын загрузкілерді істеп болсақ. Жоқ, бұдан қарап тұрған жігіттер есет жоқ. Сіздер матчты давам еттіруіміз керек. Давайте, жігіттер, Мирамар картасын басайық. Болды, күнде кіремін болды. Рахат, Рахат, Беуд Лайф, дұрысшы. Кеттік пе? Бір буткемп жіберейік пе жігіттер? Буткемп бізде сандық бар ма? Менде сандық жоқ жігіттер. Да, бар екен. Рахман, мені удалить етіпсің ғой друзьядан. Удалить етіп жібердім, боттарды алмаймын деймін ба. Мұнау жігіттер таза аккаунт қой. Қараңызшы жігіттер, мен бот киім киіп отырмаймын ғой алдыларыңызға. Сық етіп киініп отырмаймын ба алдыларыңызға жігіттер. Мұнау таза аккаунт. Біреуіңіз білесіз, біреуіңіз білмейсіз. Давайте жігіттер. Бізде кейінгі матчты давам еттірек. Көпсігі жібердік. Как? Мирамар. Или по кайфа. Не ойнайық па? Буткемп ойнаймыз ба жігіттер? Бәрің шаршап отырсыздар ғой, не болып қалды? Шақ шықпайтын қылып тастайын ба жігіттер? Буткемп па? Сол буткемп ойнай қояйық жігіттер. Ерангел жақсы. Буткемп ойнаймыз жігіттер. Қазір буткемп өзгертіп тастаймыз. Санок, как? Крайт рум. Еду режимде болады. Кеттік. Буткемп. Ерангел жақсы. Ерангел жазды. Жігіттер, Ерангел бәрі жақсы. Дегенменен сағат 00:52 болды. Оны буткемп ойнамадық қой көптен бері. Давайте буткемп ойнап тастайық. Бірнеше мәрте ойнай аламыз. Так, 281 54 30. Айсылка, қосудың айжы бар ма? Айсылка? Оған қоса алмаймыз жігіттер. Дүмілі жылы. Ондай зат бізге жараспайды. Турген мет жігіттер расы. Давайте 200 қылып тастайық лайктардан жігіттер. Буткемп. Прак қылайық па жігіттер? Болмаса прак қылып жібере қояйық ұсына. Санок картасында ойнайық.
Топ 1 МВП 60 жігіттер. ЕБ за законе уже потім, да? Не, Санук Праг. Праг бұл 6-шы карта жігіттер. 6-шы матч яғни. Санук картасында сұрап еді. Ағайларымыз. Кіреміз. Уже мынау Санук картасы меніңше рәңгі карталарына екісе кішкене еді размері. Размерін ұмытқам. Он екі юрак қазірде бір нөлекі уақытты дым аз қалып тастадық. Себебі біздер тез ойнауымыз керек. Главный уақытымыз күтуге кетіп қалыпты. Екі жүз сексен бір, 54-34. Я көп кетті ғой. Қараңыздар, как бір игрок деп шеттен кіреміз ғой. Да, загрузка етілмеген. Деп загрузка істейді өзі. Тұржаналасып тұр ғой. Ят қой, ну. Будка лайк, яқ. Санук картасында ойнай берің. Коллегалар будкаға қатысың. Бұл жерде праг деп жазылған. Праг деп жазылды ма, значит 60 беріледі. Біз 60-тан қашпаймыз жетеді. РФ-дан да қашпаймыз ғой, просто так. Движение көрмей тұрмыз ғой жетеді.
Да, барлығын киімін алып қояйық қазірден матчта. Тыржалаш жүрмесін. Бұл лишняя загрузка это. Аха, барлық орында. Шайық. Crazy. Да. Барлық орында. Өзі тыржаланыш екен жігіттер. Менің айым жоқ ол жерде. Да. Вторжение? Кырам шегер. Для тосемс. Жиырма алты игрок. 0-0. 0-1-0-2 деп басамын жігер. Барлық игрокlarımız болып сөйтіп. Так. Қайсы карта ерінгелі ма? Яқ, ерінгелі емес. Салу картасында ойнап көрейік бір деп шештік. Ойнап көрсің ғана.
станокта тезек боламыз ғой. Соның үшін ғой. Меня это... Так. Bootcamp. Тоқтаусыз себебі bootcamp'те iOS файтагерс көте жексеміз. Біздер bootcamp деп айтқан жоқпыз негізі. Прак деп айттық. Да, түсінгенлер бар екен. Бірақ сабырсызлар да бар. The NKK, Crazy, Walkers.
8 команда, 21 игрок. Зона тез жүреді, бірақ жандал жейді. Қазіргі настройкамызда жетер. Да, айтып қоямын. Азизбек, XP. 8 команда, 21 игрок. Crazy. Сара, какой? Нок. Кма НКК грызи. МПД. Митик. Грызи файт көруіміз мүмкін. Себебі ең қолайлы жағдайда Грызи. Да, айтқанымызда XP Азизбек. Әзірде ойына шықты. Так, бізде қандай жағдайда болса ойынды қызып бере алатыған. Ол Қарылпақ кейбір игроклары. 7 команда 17 игрок. Альфа. Тура. Шерзат. Как Грызи. Грызи. Шерзат. Из команда 12 игрок. Неха картамызда. Катана 13 спорт игрока. Ус Веном, Санжар, Катана.
ау қайтадан ойламалама жігіттер. Я бір 16 сағат ұйқылымыз керек жігіттер. Ертеңге күш қалу керек қой сол ғой. Енді ертеңге қалсын азғынтай мазалы жері. Как TWG, Рейш, Смайл. Не тұра 4 команда. 9 игрок, XS, MRX, Лол Смайлов, НКК. Буткемп. Біздердікі деп тұрға Шерза Тимбейский, Грезия. Ека, Локес, минус мүшір. Как бұл 4 команда көзге түсіп тұрған. И 9 игрок. Көреміз әзірде. Топ кімдікі болады екен. Алдын айту қиын әлбетте. Арқандай жағдай болады біздің практикамызда. Гризли. У нас Веном. Тут команда 9 игрок. X Panda. Шыжлан тактикасымен X-сын зера. Луфты бұл жіктер. Бұл LM. Яко IM. Исмайл. Бұл Вену. И жоғарда команда қарсасыз командировкалар келтірді. Өзінен басқа. Арқандай команда қарсасыз команда. Екінші команда үшін. Да, минус. Бұл минус бола ма? Яқ. Қашып кете алды. Да, бұл қарағаннан, Санжердан үміт күтіп отыр. Ол керек ма? Сауыз Вену. Панда. 4 команда 9 игрок. Смайл. Панда. Пек, Санжар ғана зонада. Елеге дейін сақланып отырыпты команда саны. 4 команда. Саламу алейкум, Финна Фреда. Уалейкум ассалам. Саламу алейкум баршаға. Ендігі отқан. Енді де отқанлар да бар, е? Да, жігіттер, лайктар саны 200-ге төс бастасақ, жүзді қуанысы болып қалар едік. Панда, Санжар. Санжар ұйқылау жүріпті. Жоқсыра ойнауытпа деймін. Бұл жақта.
TWG MX mana такие команда төтіп яғни 2-2 ең көпкі hamda қарсыластары TWG мен өзімді жүктір айтуға қиналамын кім топ ойнай алады қазірде Rage, Smile, Grizzly, Sherzat. Ой, ешкім сатып алмай жігіт арқем болған бар. КК hamda TWG кім алады топ один да бірінші мәрте практика толығыменен салу картасында бола тұрды күтті погода өзгертаппыз енді жасыл шөптер шығып жатыр ғой біздер жасыл шөптің арасында файт көрсетейік деп өзгеріс күттік аз ғана тек бүгін или давам етсін бе ағар күні салу картасында бір мәрте Нок, TWG-да бір игрок, Smile, Sherzat. Тың жақсы ойнап екіге бір басылар өтеді, да басты НКК. Топ 1. Так, Вокес, Sherzat, Grizzly. Вокестен басқа. Вокес 0 килл етерді өлбеді, деген мен командасары топ 1 алды. Да, бұл команда буткемпті тоздаған команда еді. Sherzat, Grizzly. 1 килл, топ-1. Достойный, киллом достойный. TWG, Smile, Nitro, Rage, TWG. Rage'тің 2 киллісіна, топ-2. Болды. Танук, Викенди, Нуса и Ливик. Болды. Жеті бір матч болсаң қосылып жүреміз. Амде. Панда, Зера, Исмайлов, Шех. 6 килл, топ-3-те. Санжар, Веномнер. Катана 0, Альфа Туран, Альфа плюс 4, 2 килл. Таким всех, Каргалпак 0 килл. XP Азизбек, Султан Мачу Стар Каптайн, MP Джем 1 килл. Бернадас, Мемекс Бека, Шахзад 1 килл, Исек Часик 0. Так. Фантелер Хамденки Ең КК елғанымыздың команда 10 килл мен. НКК Шержат, менімше сөзсіз МВП топ-1. Алып сез, алып кетсе болады жүрген. Некада болмаса пұлын алса да болады. НКК Sherzat ең көп килл алған игрок, НКК Sherzat ең жақсы игрок. Hamda Grizzly. Grizzly, да, тура айтты. Ең ақыры килл алып, командасын топ 1 алып бере алды. 3 килл. Так, матч соғысылды жігіттер. Баршаға рахмет, баршаға қош сау болыңдар. Бізбен бірге болған баршаға адуши рахмет жігіттер. Да, Вокес солай. Вокес ең кішкене ғана игрокlarымыздың бірі, достарымыздың бірі. Жігіттер,
стрим тосылды, матч тосылды. Ертеңге дейін қош сау болыңдар. Да, бүгінгі де ерте басталады. Бірақ қанша дауам етуге арадағы іркілістер и призовой сумма барлығы сізге байланысты, жігіттерге байланысты. Әрдайым бірігіп қарпақ сыйлау болып жүре берейік жігіттер. Тоз айтқандай болды ғой, от души жігіттер. Как? Мына жақтан друзья катана қабылдап қоямыз. Бәрін қабылдадыңыз жігіттер. Себебі бүгін таза рахмет сіздер үшін. Рахмет жігіттер, сіздер үшін де. Бот киіммен жарып тұрмыз ғой.